дархан қалайсың жақсы yeah, шүкір күштісің ғой дайынсың ғой айырамыз қазір иә бүгін вообще есте маскаңды кисең соде тоқтатамын да айтамын Терапия sure. деп айтамын бізде yeah, табу yeah. бағдарламасы қиылмайды қандайсың сондайсың А, боқтасаң да Ашандай, андай черно белый қылып жібере саласыздар ма ары кетсе yeah. <laughs> Да черно белый жоқ ол жақта е мое <laughs> бірақ қорқытпаңыздар бірақта мен жасыратын еш нәрсем жоқ бізде болды ашық түрде иә вау қандай чехол сенде менің күйеуім осындай болса екен тоже артында менің суретімді қойып қояйын дари мынау артындағы сурет бұл мен ана предложение жасаған күні ғой өмір бақи тұрады деп уәде бергем как это мына ақта мынау табуды басқаша стиль ма ты это слышьмашаха дархан айта бер айта бер тағы айта бер аха анара батырхан кетсе табу қызық емес болып қалады деп жатырмын естідіңдер ма зарплатасын көтер деп зарплатасы көтерген несі мынау бүкіл бүкіл зарплатаны алып сізге беру керек қой баян жазылып жатыр ма жазылып жатыр ма айтайын мен айт жігіттер жаңағы үйленбей жатып қаншама қыздарға барады қатты кетіп жатырмы қа? оның әке шешесі қарсы болған жоқ па дари өзінің орнын біледі келін бола алмаймын деді барлығын айтуға болады ол просто надандық пайдасы жоқ адамдармен араласпаймын онда мен оқымаймын дедім ғой ата қалай қарады бұған қайып үшін өртеп жібердім ғой нелегально жүреді ол жақта көбісі осы жайлы айтып берші басына бутылка жарып жатқан қанша ақша кетті үйлендім менде 18 миллион қарыз болды маған міндетсінбе ақша тауып жатырмын деп жыныстық қатынас мектепте как минимум елу алпыс процент көмектесем еще мен жексұрын боламын ба блогерлер жинаған ақшасына процент алады мамамды папам ұрған көрген. не үшін төбелестің деп ғой короче канадаға көшемін мәссаған жеңге <laughs> қайырлы күн құрметті көрермендер бұл табу бағдарламасы және сіздермен бірге мен күшті қыз анара батырхан бүгін бізде қонақта блогер дархан жолшыбеков рахмет дархан қош келдің біздің студиямызға қош келдік. көңіл қалай өте тамаша шақырғандарыңызға рахмет өзім бір ашылып бір интервью бергім келіп и осы сізге берсем деп ойлап жүр соңғы там нелерді көрдім да интервьюларды аха ага, ага. қатты ашасыз да адамды А, одан кейін мақтай бер мақтай бер бізде уақыт бар иә айтып анара батырханның зарплатасын көтерейік <laughs> бұндай табу болма, болмай қалады анара батырхан деп жатырық қой болды ендеше мен саған бүгінгі сұхбатта тиіспеймін осы мен мақтағаным үшін иә yeah. иә yeah. әрине бәрі қалжың ә, сені көргенімізге өте қуаныштымыз сен өзің блогерлікке бұрыннан жақын болдың ба қалай келдің блогерлікке жоқ блогерлікке мен жақын болмаған мектеп кезде квн ойнаған кезде де мен мектеп аралық өте қысылатынмын адамдардың алдында Қош. бір иә он адам тұрып қалса не сөйлерімді білмей бүйтіп ә, неловке неловкий си ситуация болып қалатын менде өмірі. ашылуыңа не түрткі болды сонда ә, енді білмеймін енді ол оны айта алмаймын қалай не үшін ондай бүйтіп ашыла көп адамдардың жанынде бірақтан енді именно блогерлікке ә, жақын болды дегеннен көріп, блогерліктен өзім ашық мынандай прикол айтып өз достарым арасында көп сөйлеп жүретін адаммын да андай мектеп кезде де сондай болдым и блогерлікте жақсы болды мен түсіремін да ұнамай қалса удалить етемін қайтып түсіретін солысы ыңғайлы болды да и потом өзімді сол блогерлікте аша алдым былай айтқанда камера ашқан сияқты телефонның камерасы содан кейін күшті ой ана жақта мысалы квн ойнасаң да басқа бір ыыы там выступлениелерде мен шақыратын өмір көп сөйлегенім үшін мектепте и сол кезде мен ііі ә, кәдімгі өзіміз ойнап жатқан кезде күшті ойнайтында, и адам жиналған кезде болды сөйлей алмай қалатын дайындық кезде иә да, дайындық кезде күштімін адам жиналғанда сөйлей алмаймын и вот блогерлік шыққан кезде маған мынау золотая жила болды ғой короче видеоға түсіремін ұнамайды удалить етемін Салам! вот сол сол блогер бір плюсы дейсің ғой иә плюсы кет. сол болды вот, mm -hmm. сөйтіп басталды енді кей блогерлер өзің білесің оқырмандарына ұнау үшін бір образды таңдап жатады mm -hmm. сенде сондай образ бар ма қандай образ сенде ә, жоқ менде ондай образ жоқ ы ә, көп көрген адам айтады енді неде инстаграмда сен ә, кішкене көңілді сөйлеген кезде көңілді сөйлейсің ал ыыы ә, мынандай әшейін өмірде серьезныйлаусың дейді ал образға келетін болсақ образ жоқ менде инстаграмда былайынан күнделікті өмірімді түсіріп жүре беремін болды лайф сторис қой менде сторис life... yeah. аха жанды түрдегі блогер иә yeah. деп айтайықшы ә, өзіңді шынайы блогерлер қатарына жатқызасың ба шынайы деген кезде де қалай ол ә, типа Енді, барлығын шынайы түсіре бересің ба өзің жаңа айтып қалдың ғой маған ұнамай қалса мен өшіріп тастаймын деп аха ә, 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 ол ұнамай қалса дегенде қалай айтсам болады өмірде бәрін көрсете беретін блогерлердің қатарына жатпаймын барлығын иә өйткені ол көп нәрсе мысалға блогерлер мысалы бай көреді ой ой бай короче ана солайынан көріну керек кезде көрінемін ә, мысалға өзіме керек кезде менде барлығы mm. күшті ретінде көрсете беремін ал проблема өте көп негізі өте көп ә, ал жаңа түсіру кезде жаңа удалить етіп тастаймын дегенге келетін болсақ мысалы мен өзімді түсіріп кезде ыыы ә, қалай айтсам екен сөзім яғни елдерге түсінікті болмаса қайтып түсіремін аха иә кедергі жасап қалса иә иә шум болып қалса иә yeah, қайта түсіру сондай кезде ғана қайта түсіремін ә, ал былайынан жаңағы шынайылыққа келетін болсақ ыіы ә, любой блогерде ондай емес яғни күшті көрсе, до күшті блогер болатын болса оның да проблемасы жетеді ақша жағынан материалдық жағынан жаңағыдай жанұясындағы жан -иясында? жан проблема оны ә, любой блогер ыы шынайы емес депь яғни сен өзіңнің проблемаларыңды ешқашан халыққа айтпайсың жоқ айтатын кездер болады мысалы қандай Ө, мысалға мен историямда ы қарызым болса айтамын мынау машинаны қарызға алғанмын мен кредитке деп мхм ыыы айтамын мін бүгін именно тө... төлеген кезде айтамын бірақ мен төледім осыны бүгін қуанып жүрмін деп бірақ қазір енді шүкір енді ондай қарыздар ондай барлығы шешіліп қазір енді осы үйленгеннен бастап бүкіл проблемаларым шешілді ма бірдемсе болды өйткені береке келді дейсің ғой иә жаңағы ақша дейді ма қалай материалды жағына дейді ма береке келді иә yeah. үйленбей тұрып ә, ақшаның бетіне қарамай жаратасың артыңа қарамай жаратасың қарызың болып тұрса да жаратасың ыы ә, вот сондай болып жүрдік одан үйленгеннен кейін отырып дар екеуміз айта берейін ба ашықпай әрине былай айтқан кезде мысалға мен үйленгенге дейін материалды жағына келетін болсақ менде үйленген кезде үйлендім менде 18 миллион қарыз болды сол моментте иә yeah, сондай қарыздарым болды менің и сол кезде ә, оны дари білмейтін м бірақ енді білмеген кезде мен дариға үйленгеннен мен қарызым бар давай бірге төлейік деген әңгіме емес ондай болған жоқ иә иә жай ғана ііі ә, былайынан шыға бастады да ә, мен айтпай да жүре бердім айтпай мысалға мен ақша табамын да і ә, мысалға бір крупный бір проект жасап бітірдім ақша таптым и потом дари давай бүйтейік давай бүтейік дейді мен енді Ақ жасыра иә ақша уже жоқ болып кеткен и мен ііі ә, қалай түсіндірерімдді білмей жүрдім да бірақ соңында бір екі үш ай өткеннен кейін ә, ей мен осындай қарздарым бар бітіріп алайын дедім м бітіріп алайын одан кейін барлығы болады дари не деді дари ол кезде күшті қабылдады дари күліп ііі ол кезде мынандай болды ғой короче мен қарыздардың бәрін құтылып біттім де сосын барып айттым да и содан кейін менде бір машинама кредит болды да короче ше сөйтіп тұрамын да короче ол машинада кредит негізі деймін ғой и күледі короче дари типа қалай күлді мені мен үйленген кезде мен ол ойлайтын менде қаншама бизнес болды ол кезде төрт машина ма болды менде ол кезде ше сенді бай деп ойлады ғой бай деп ойлады короче жаман бай деп ойлады ол мені екі машина кредит еще ала салатын бір машина ұнап тұрады там екі үш миллион қосасың да там ыыы ә, каспиден шығарып аласың ғой бырай айтқан кезде сөйтіп жүре беретінмін қызық емес маған әйтеуір жауып тастаймын ғой деген оймен короче сол ғой жаңағы айтып отқан общий он сегіз миллион қарыз и төлеп жатырмын төлепты той кредитке жасалды ма жоқ той той ыыы тойдың барлығы өзімнің ақшама именно той болатын кезде бізде ә, қалай болды декабрьде той болды бізде сол кезде мен кәдімгідей қатты жұмыс істедім и мен қарыз алған адамдар барлық өзім достарым да менен ақшасын сұрамайтын де арқан деп мен оның алдында да қарыз алып там машина алып алатын и білетін әйтеуір беретін мен айттым тойын болайын деп ватыр осы айда тапқан ақшама той жасаймын мен келесі айларда қайтарам дедім иә yeah. uh -huh. yeah вот солайынан болды и дари короче білдік күлдік оны отырып алып бірақтан дари мен білетін қалай ақша табатынды, мен өзім жеке кәсіптерім де болды инстаграм болды инстаграм бөлек бір тау бизнестер бөлек бір тау болды Үхи. и одан кейін маған андай дари мә қалай құтыламыз деп ондай қорқыныш болған жоқ дариде да. қысым жасаған жоқ саған иә yeah? біз бес айдан кейін үйленгеннен кейін мақтанып кетіп ватырмын жоқ бұл шын әңгіме болсамақтан былай айтқан кезде короче бір екі үш айда үйленгеннен кейін бүкіл қарыздарымды жаптым да даримен отырып жазып мына жақта мынанша мына мынау түскен ақшаңды мына жаққа жауып тастайсың дархан деді маған прям отырып финансово ыы дари финансовый грамотный өте грамотный моодец и барлығын жазып беріп и осы айда үй алуымыз керек деп тұрып жазып и сол там пландаған уақыттан да тез барлығын істеп сол алты айдан кейін үй алдым ғой мен алты айдан кейін қарыздың бәрін жаптың еще үй алдыңдар. да сондай болды ғой көрдіңіздер ма міне әйел затына қанша иә yeah, нәрсе байланысты деп ойлаймын көп ә, ә, достарыма да айтамын мен қазіргі ші ә, үйленгісі келіп жүрген достарым бар өмір айтам. үйленсең ақшадан проблема болмайды үйленсең сен анау сөздерді түсінбейміз ғой біз ақша қанша тапсаң да берекесі болмаса ол ақша саған ұшып кетеді қолдан деген оны мен сол үйленгеннен кейін түсіндім да что сен ақшаңды қанша сен жүз мың теңге тапсаң берекесі болса сен үлкен нәрселер жаңағы сол жүз мыңмен үй де аласың сол вот сондай ал қанша көп ақша тауып аы берекесі болмаса сен ол ақшаны жаңағы финансовый грамотный болмасаң ол ақша ұшады да кетеді екен оны кейін түсіндім ғой мен үйленіп соны түсіндім қандай құнды нәрселер айтылды дұрыс айтасың yeah. толықтай ә, келісемін сенімен тойға қанша ақша кетті yeah. ә, тойға ә, қанша ақша кетті былай yeah. айтқан кезде бір жеті сегіз миллион кетті ау mm енді -hmm. жаңағы артына апарғаны бар қалың малы бар көп кеткен жоқ былай айтқан кезде мхм mm -hmm. сол жеті сегіз миллион кетті ол ә, жерде енді қатты бізде былайынан жарқыратып жасадым деп айта алмаймын бізде таразда тойда ыы ресторандар арзан болды содан кейін менің өзімнің папам туған әпкесі бар ол той жасап жүреді той жасамайды былай айналыспайды жоқ ондай емес жаңағыдай өзінің семьясында көп той жасайтын кісі да и тойды білетін и сол кісіге мен жаңағыдай ыыы тәжірибесі мол иә папам туған әпкесі ұрысқақ ақ, жаңа, ө, ақшаның барлығын ө, мен ыіі ақшаны бердім ол кісі барлығын ұйымдастырып берді ғой короче былай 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 и соңында ыы той өз өзін жапты ғой былай айтқан кезде хм қалың малға қанша бердіңдер миллион теңге бердім қалың малға жақсы ғой иә миллион теңге бердім аз емес иә қарағандыда негізі қалың мал бермейді деп айтады ғой қарағандыдан қалың мал бермейді деп ол жайлы әңгіме де болған жоқ бізде қалың мал мынанша ен өзің бердің иә өзіміз апарып бердік сол вот и көп ақша кеткен жоқ мен қиналған жоқпын тойдан қалай өтіп кеткенін түсінбей қалдым тек қана шаршадым қалай өтіп кеткенін түсінбей де қалдым фук фук болды сосын ә, таразда мен 19 тоғыз той болды жиырмасы күні уже алматыда болдым мен вот сол он сегіз бардым жиырмасы күні алматыға қайтып кеттім таразға екі күн ғана болып тез болып кетті барлығы ө иә енді жаңа блогерлік жайлы айтып жатырмыз mm -hmm. блог жүргізудегі мақсатың не қазіргі таңда ә, енді оны ашығын айта беру керек мен мен өзім блогер болғым келмейді вообще блогерліктен барынша тез шыққым келеді hmm. соған қазір жұмыс істеп жатырмын өзімді басқа жақтан ә, көріп жатырмын неге болғың келмейді блогер ә, қалай айтсам екен мен өзімді таланттымын блогерліктен или өнерім бар деп айта алмаймын яғни өнер адамы өнермен айналсын деген ұстанымдамын и мен өнер адамына жатпаймын өзім өзімді былай да зерттедім былай да зерттедім мен өнер адамына жатпаймын мен кәсіпті ә, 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 кәсіпкер қасып адам ретінде өзімді санаймын иә көремін ә? ә, и соған ғана соған ғана барынша өзімді салып жатырмын ә, енді қанша кәсіп ашылып жатыр менде көбінесе көбінесе қадалып қалып жатырмын былай айтқан кезде қазақша тілмен айтқанда и қазір соған оқып жатырық соны жаңа зерттеп жатырық, курстарын да оқып жатырық, қымбатқа сатып алып жаңағыдай Ә, енді барынша бір екі жылдың ішінде кәсіпке кеткім келіп жатыр бүкіл темамды тек қана инстаграмды кейін инстаграм болып тұрса да мен инстаграмда кәсіп жайлы ғана айтқым келетін келіп жатыр hmm. яғни болады ғой ә, кәсіпкер ііі ә, блогерлер иә вот yeah. сондай жақтан ғана ал мен күнде тұрып ой ой қалайсыздар ассалаумағалейкум үйде мен бүйтіп жатырмын саған бұл ұнамайды вообще яғни сен через бол істеймін айтқанда ә, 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 не үшін істеп жүрсің сонда ақша табу үшін иә иә әрине ақша біріншіден ақша табу үшін ыыы екіншіден екіншіден кейбір кезде болады өзімнің жаңа ойымды айтамын ғой сол кезде елдерге ұнап жатады ғой мен кейбір кезде өзімді айтып қаламын там мына жерде мынандай мысалы қазір айтып отырмын ғой финансовый грамотность жайлы соны историяда да айтамын мен кейбір кезде жаңа үйленген кезде бір лайфхактар айтамын болмаса енді бір ойымды айтып қалған кезде Хал халық қолдап кетеді да бір моментте ше сол кезде ыіі ойлап қаламын мә пайдасы болды ау кішкене менен деп мхм там үйде ырбың жырбыңды түсіре беремін да и соны өзіме жаман көремді, да и потом бір пайдалы зат айтамда, да и мә пайдасы болды осылай да істеуге болады екен ғой деймін да yeah. иә бірақ ондай істейтін болсаң просмотрларың да түседі неңде түседі елдер кі өз ақылың өзіңе дейді ғой бір елу проценті сөйтіп көрмей кетеді одан кейін ананы түсіріп жүре береміз иә қазір өзің білесің иә блогерлердің көбі кәсіпкер әр блогердің басында бір кәсібі бар бір бір жаққа жаңағы кәсіпкер блогер ретінде қазір бастамасқа мхм екеуін алып жүруге болады ғой мен блогерлерді кәсіпкер деп айта алмаймын ол қандай ол блогерлердің артында кәсіпкерлер тұр деп айта аламын мм олар амбассадорлар иә чисто амбассадорлар сондықтан да мен мен керісінше мен біреуге кәсіпке, бір блогердің артында тұрып кәсіпкер болғым келеді керісінше егерде болатын болса и мен бүкіл жаңағыдай көп кәсіпті зерттеймін мысалға көп бұлар қалай ақша тауып жатыр мысалға и білемін да и мен мысалға жаңағыдай франчизамен жұмыс істегім келмейді маған келет ондай дариға да келет мен вообще алыстатамын франшизадан м мен үшін саған ұсыныс көп түседі Ә, көп дегенде енді қалайынан айтсам айына бір рет как минимум келеді ғой мысалға үлкен проектпен дайындап былай істейік даридің атынан мысалға үлкен жаңағы не ашқысы келген киім дүкенін де ашқысы келген кәдімгідей үлкен ол ана масштаб ретінде ашқысы келген мен москвада ашамыз деп онытан біз отказ бердік былай айтқан кезде мен біреумен жұмыс істей алмаймын өйткені мен өзімнің құнымды білем, даридың құнын білем да былай айтқан кезде и потом мен оны өзімде ашалатын аша білемін да и қазір аша алатынымды білемін бірақ әлі оған дайын емес екенімді де білемін ол жерде үлкен ақша жүреді оны дамыту оны команда жүреді и потом оған дайын емес білем білемін ал дариды мен құдай қаласа үлкен жаңағыдай ы ә, сахнаға шығарғым келіп жүр күшті и жоқ ол менің өзімнің арманым яғни сен продюсер боласың иә құдай қаласа оның барлығын жаңағыдай пландасып жатыр команда жиналыпватырқ ыыы ә, бір сөзбен айтқан кезде мен өзім кәсіпкер болғым келеді ыыы ә, ал продюсерліктің өзі бір кәсіп қой иә и дариды үлкен сахнаға жібергім келеді и сосын барып ыыы ә... қалай айтсам екен сосын барып жаңағыдай келетін адамдарды келетін адамдармен сосын барып сөйлескім келедійн яғни құны көтерілген кезде даридың сол кезде ғана сөйлесеміз деген ойдамын дархан қандай күшті сөздер дари қазір марқайып отырған шығар осы бағдарламаны көріп <с» <с» жоқ оны мен өзімнің аузымнан да күнделікті естіп жүр негізінде иә ә. ә, ә, шынымен де әйел затына күйеуінен үлкен ә, бір қолдау керек осындай қажет негізінде бізде көп ә. жігіттер кейде басқаша айтып жатады мысалы ыы әйелді былай істеуге болмайды былай істеу керек былай отыру керек деген сияқты былай тұру керек деген сияқты сол дұрыс деп ойлайсың ба жоқ ыыы ә, мен негізі ө, негізі мен өзім бір қияли адам бір айтқан кезде ә, мысалға ыыы ә, қолдау деп жатады ғой әйелді қолдау керек деген сөздің өзі как будто сен через боль істеп ватрсың да жаңа мен айтқандайшы там ә, саған ұнамайды бірақ қолдау үшін істепватсың да оны негізі мен олайынан қабылдай алмаймын мен ұнамаса ұнамады деп айтамын ә, менің ойымда айел ә, ә, жеке адам ретінде қабылдаймын жеке адам мысалғы жеке ретінде. И, жеке тұлға и мысалға менің ағам бар да мысалға и і ә, менің мен ағам бір зат ә, істеп жатса мысалға бір затты ә, бастап жатса мысалға мен оны қолдаймын да бірақ оны там менің ағам ғой деп қолдамаймын Mm -hmm. жеке тұлға ретіндетұлғатнде иә жеке тұлға, ретін, тұлға, ретін. Yeah, жеке тұлға ол ә, мен қолымнан келіп тұр ма болды өзіңнің істегің сте, келген істі істе деймін мысалға ағама не істегің келеді соны істе ә, болмай қалса болмай қалады ешкім басын кесіп алмайды ешнәрсе жоғалтпайсың ғой mm -hmm. деген сияқты и әйелге де сондай жеке тұлға яғни менде андай ой жоқ ы ә, әйелдің обязанності мынандай менің обязанностім мынандай бірақ сендерде ондай жоқ жоқ бар бірақтан ә, оны былай қабылдамаймын мысалға түсіндіре кетейін мен ақша табу керекпін ол і дінге де дінге алып кеп келмеймін дінде әйел там үйде отыру керек мысалға да енді там бала қарау керек еркек әйел еркек жаңағы ақша табу керек деп қабылданады ғой негізі ол дінде емес негізі бүкіл әлемде сондай да бүкіл басқа дінде де ой басқа жаңағыдай ұлтта сондай америкада да сондай америкада айыл айтады ғой ақша тап сен еркексің ғой мысалға бәрібір де и мен оны ыыы ә, былайынан қабылдаймын да іыы ә, дариға айтамын дари і ә, менің жаңағыдай киімім нем қолыңнан келсе киімімді жуып тамағымды істеп бер егер де жаңағыдай бір жұмысың болып тұрса маған ескертіп кет болды жұм yeah. жұмысым болып тұр дархан бүгін мен саған азаңда сен тұрған кезде мен үйде болмаймын десең маған ескертіп кет Ә, сен болмайтыныңды білем мен өзім бір жерге барып тамақ ішей бірақ қазір енді өзімізде даридың көмекшісі бар негізі ал былайынан ондай болмаған кезде шешіп тастадым да мен дари сен ііі ә, сен талантсың деймін да дари мен қараймын да дариға мен андай талант енді дари қандай дауыс деген қаншама дауысы жоқ әншілерді көремін да и дари қалайынан әншіліктен әлі жол болмай жүр деп ойлаймын да соны енді барынша істеп жатыр былай айтқан кезде дари талант и оны ыыы ә, біреу жауып ол қиянат былай айтқан кезде ше и сөйтіп ойладым да дариға айттым сен не істегің келет, қалайынан істегің келет, сен ойластыр ақылдасайық істейік ал жаңағыдай менің әйелдік қызметім бар ғой келіншектік қызметім бар ғой дегенге қарама сен. бірақ бала туылғаннан кейін жауапкершілік өсті дарида енді көп нәрсе көп жерде ыіі ә, енді ұрыс болып жатады ұрыс болып көп жерде деген кезде енді семья болғаннан кейін yeah, yeah, жаңағыдай ыы ә, болып жатады жаңағыдай балаға ұн, там жылақ ә, жылап қалған кезде там ә, бір интервьюге баратын болса басқа бір тірліктен өлең жазу керек болатын болса соны бірінші шешіп аласың балаңды деп айтамын мен шешіп аласың біреуге қалдырасың ба содан кейін барып оны ойлайсың уже балаға қатты қарадым мен уже Ө, с, балаға келген кезде қаттымын яғни баламен бірдемсе бола ма ә денимен бірдемсе иә мен айтып тастаймын сен неге баланы там тамақ тыңдармай шығасың сен логически ойламайсың ба сен қазір шығып баражатсаң қаншада келетініңді ойла сен яғни сен қазір бірде шықсаң төртте келесің бала үш сағат сайын тамақ ішу керек па онда сен шығар кезде емізуің керек еді деген сияқты енді ол қатты бір ұрыс жаңағы түсіндіріп айтамын ііі сол короче мен ә, ә, айел әйел дегенге мен там менің әйелім бар и маған ол мынандай істеп беру керек деген ұғымда вообще жоқпын жақсы біз бұл тақырыпқа қайта ораламыз қазір ыыы ә мынандай сұрақ қандай тақырыптарды өзіңнің парақшаңда көтермейсің мүлдем ііі ә, мен ыыы ә, почти қ... вообще көтермеймін ешқандай тақырыпта политика жайлында да көтермеймін ә семьяда семя контент болып тұрып семейный контентті де көтермеймін яғни семьядағы проблемаларды да көтермеймін мен а, елдер қараған кезде мен өзім ойлаймын маған қарайды күнделікті қарап жүреді бір күліп ой күшті деп кетсе жетеді маған айтқан кезде мен көтеріп оны басымды ауыртып өзімдің ойымды біреудің а, несіне кіргізгім келмейді біреудің а, мен өзімнің ойымды біреудің жаңағыдай қай сенде сен осындай бол внедрять өзіңді иә иә и иә қалыптастырғым келмейді бір как будто менде сондай сендерде сондай болсыншы деген сияқты өйткені мен түсінемін өзім былай айтқан кезде күнде күліп жүрсем де мен ыіі ә, басқаша адам ретінде көремін мен өзімді ше вообще басқа болады ғой андай сен әлі өз өзіңді тапқан жоқпын деп айта аласың ба аха иә мен өзімсқы иә өз көп нәрселерді естимін да и бір ойымды айтқым келеді да мысалға бір жерде бір отырыста отырамыз бір кісілер бірден мысалға айтып жатады әйел мынандай болу керек деп айтып жатады еркек мынандай болу керек деп айтып жатады мен былай айтқым келеді де ей жоқ олай қалай деп айтқым келеді де бірақ жеткізе алмайтынынд түсінемін да одан үндемей қоя саламын не ұстайды сені сонда қалай ойлайсың ә, ойымды ә, мысалға мен сияқты көп адам олай ойламайтын шығар деген сияқты ойға келемін да одан кейін ойымдысенісіздік деп қш биә бар и одан кейін мен тұрамын да е э, жарайды өмір сүріп жүре берейінші біреудің біреуге өз ақылымды айтып неғыламын оны өзіме күшті өзіме барлығы жақсы Дебат деген нәрсені ұнатпайсың иә адаммен салғыласу, өзіңнің ойыңда тұрып жаңағыдай егерде маған қатысы жоқ болса ұнатпаймын егер де маған, маған тікелей қатысы бар болатын болса ыыы ә, қатты өзімдікін до конца жеткізіп до конца айтып содан кейін барып өзімдікін дұрыс қылмайынша шықпаймын мен де сондаймын мен қатты сондай егер маған қатысы жоқ па болды эй жарайды пофиг деп yeah, жүре беремін короче yeah, бәрі жақсы ғой дархан <laughs> бәрі жақсы уайымдап отырған жоқсың ба жоқ жақсы ғой бәрі былай ә, еркін түрде отырайық бізде әлі уақыт көп уақыт көп сол үшін айтып үлгереміз барлығын қайрымдылық жасап мұқтаж жандарға көмектесесің байқап жатамыз халықтың ақшасын ә, жинап өзіңе үлкен жауапкершілік аласың қорқпайсың ба ә, оны ол ә, жағынан қорқыныш жоқ жаңадай жаңағыдай жауапкершілік алдық дегендей жауапкершілік керісінше қалай түсіндірсем екен оны да бір сөзен айтқан кезде одан қорықпаймын яғни мен жинап бердім апарып бердім керісінше маған рахаттанамын ә, ол біріншіден бірақтан мен өзіме шештім мен енді қайырымдылық жасамайтын сияқтымын деп неге өйткені мен ә, соңғы қайырымдылық жасаған кезде мен өзім өмірде бүкіл осы төрт жыл блогер болдым да өзім үш ақ рет жаңағыдай қайырымдылық жасағанмын мхм ыыы ә, и жаңағыдай бірінші жасадым ә, одан кейін жасамай кеттім бір ә, бір жылдай одан кейін екінші рет жасадым ә, екінші рет жасадым да и содан екінші рет жасағаннан кейін сразу бір айдан кейін жаңағыдай сол жасағаныды көріп бір кісі қатты жылап келді и баласының жаңағыдай ыыы ә, состояниесін көрсеңіз жаман өзіңіз жылағыңыз келіп кетеді и мен жаңағыдай бала туылғаннан кейін сол өзімнің балам болғаннан кейін соның состояниесіне қатты беріліп кеттім да а -а -а. и потом жаңағыдай даре жылап жіберді и одан кейін жаңадай жаңа бір рет жасадым яғни бір наурыз ма жасадым и сол наурыз соңында жасаған кезде мен андай естідім да блогерлер а, жинаған ақшасына процент алады екен пайыз алады иә иә и мен сразу сол жерден мен ә, тоқтаттым мен даже үш ә, ақ күн мен кісіге айтқанмын жаңағы бір аптадай жиналғанын жинап беремін соны естігеннен кейін маған жазады да сен процент алып ватрсың ба дейді өзім блогер досым жазады атын айтпай ақ қояйынсен қанша алыжатрсың деп жазады и мен тұрамын да қалай қанша алып жатсың деймін ғой енді мен түсінбей қалдым мен қайда нені деп сұрадың қанша жиналды деп сұрады ма деген сияқты түсініп қалдым да мен былайынан сұрадым да и осылай осылай деп айтады <indo> да содан кейін мен мен алыпватқан жоқпын жынысың ба деп былай енді боқтасып қалдым да былай бұл, ұрсып емес боқтап жазып жібердім да жынды ма алыватқаны несі деп яғни ол адам алады сенен сұраған ол адам жасамайды негізі өзі а, жасамай. жоқ жасамайды былай айтқан кезде оны қасындағылар ала ма екен мен білмедім енді ол жағын енді өзім көрмеген өмірде көрмедім мен алады дегенді мен сол кезде естідім ғой менде солай естігенмін негізінде иә и мен сол күні сол күні бір күн кешке дейін жабылады деп өзім сторисіме айттым кешке дейін қанша жиналады сонша болады дедім сөйтіп бардым да апарып бере салдым ол кісі ренжіген жоқ саған ренжіген жоқ деген кезде жоқ ренжіген жоқ неге жауап тастадыңыз деген иә мен айттым жаңағыдай и сол кісіге мен сол әңгімені айттым да и ол кісі маған бір блогердің жазғанын көрсетті бірақ біздің арамызда емес ол блогерлер болады ғой енді блогер деп те айтпаймын енді ол адамдарды бірақ бір кісілер жазған Оқырмандар мен... көп и оқырмандары көп бірақ айтпай. сол кісілердің жазған мен айттым осылай істеді ма сізге деп сұрадым маған көрсетті мінекей маған жазғандеп ә, там ыыы ә, сізге жинап берейін елу процентін елу проценті бізде қалады деп жазған көрсетті маған көзіме мен в шоке болдым содан мен бардым да мен каспиден жаңағы кісі андай блогерді көргеннен кейін мені де сөйтіп ойламасын деп мен бланк і ә, каспидегі бүкіл счетымды сол күні ақша түскен полный счетымды барып тұрып шығарып тұрып апарып бердім мінекей мен қанша жиналды он бес миллион екі жүз ма жиналды үш күнде иә hmm. сосын барып мінекей қараңыз деп мен бір тиынды алған жоқпын иә иә деп е? апарып бе? көрсеттім и сонымен содан кейін істемеймін деп шештім енді істеп қалармын жаңағыдай бір Қатты, бір жылда бір істеп қалармын қатты біреу сұрап баражатса ал былайынан енді қазір көңілім қалды қайырымдылық деген яғни ә, бұл жерде саған сол блогер сұрақ қойған үшін сен пайыз алдың ба деген үшін сен істегің келмей қалды yeah, яғни саған қоршаған ортаның мнениясы деп айтайықшы саған өте иә мен мысалға бәріне дәлелдеп жүре алмаймын ғой мысалға мен бір күн қайырымдылық істедім да енді олар ойласа ойлай берсін неге сен олардың ойларын ойлау керексің жаңағыдай ой мен туралы жаман ойлап қалады ау деп енді... сен яғни аланың алдында тазасың болды енді ә, просто білмеймін енді айтқан кезде именно қайырымдылық жағы мен өзіме қатты ыыы ә... жақын қа... аласың ба өзіңнің жүрегіңе иә yeah, енді mm -hmm. сен қандай адамдарға көмектесіпватсың да ол адамдардың өзі ойлап қалама деген ойда кетесің mm -hmm. алып деп оны дәлелдеп былайынан Ө, степ істеп жүру мен үшін ә, андай бір низкий тірлік сияқты біреуге жинап бересің да еще сен оны дәлдеп жатасың халыққа мен бүйтіп алған жоқ міне деп ші, мен сөйтіп айтып бердім даже халыққа сондай бар екен деп айттым да стос қоя салдым міне мені, менің жаңағы каспидегі нем і выпискам деп доказательство иә одан кейін қойшы өйтіп бір там біреуге көмектесем еще мен жексұрым боламын ба деп ойладым да одан кейін деп жаман көңілім болып қалды мхм сондайды естіп сондай қайырымдылықты жасап пайыз алатын блогерлерге не дер едің қазір ыы ә, пайыз алатын блогерлерге ма ә, айтар едім ә. сен садақадан біреудің садақасынан ақша алып отырсың біреу садақа береді сен соның как будто сен мешітте тұратын анандай ақша салатын жер бар ғой иә содан барып соны жұлып қашып кеттің ғой былай айтқанда тура айтылған сөзде дұрыс емес бұл иә білмеймін енді өздері көреді енді мен оны ол жабірақ сенің ортаңда бар ма достарыңның араснда сөйтіп жоқ даже мысалға нұрдәулет болсын әлішер болсын ахон болсын қайырымдылық істемеген ғой енді былай айтқан кезде өзі көп істемейді де істесе де біреудің жаңағыдай сол кісінің несін жазып бере салады жаңағыдай бір екі сторс каспин иә сал... каспин yeah, жазып бере салады менің арамда шүкір менің менің достарыма мен ііі ә... ризасыз ризамын иә yeah, сондайға жоқ не істесе де енді адалынан істейді нұрдәулет ііке ә... өте қатты ризамын мен былай айтқан кезде не істесе де адалынан істейді барынша дұрыс нәрсе істегісі келеді вот солайнын ризасың ғой достарыңа ең yeah. бастысы енді қайырымдылық жасап алаяқтарға тап болуы мүмкін м mm -hmm. сенде сондай жағдайлар болды ма жоқ менде ондай жағдай болмады мен қайырымдылық өзім жаңағы айтқандай үш рет істедім mm -hmm. сол кезде мен барып өзім бардым да жаңағыдай кісінің үшеуінде де барып тексеріп барып қана істедім ал былайынан бір кісі шығып басқа қаладамын десе мен көре алмасам оны істемейтін едім мен бірақ жазатындар өте көп шығар әрие өте көп күнделікті бір он адам жазбаса енді как минимум ол көп жанұялар mm -hmm. мысалы балалы болуға қатты дайындалмайды мысалы қазіргі жастар қазір, қазір темекі шегеді ішеді де, нашақорлық деген нәрсе бар Қыздық, сол нәрсе ертең сол үлкен бір мәселеге әкеліп соқтырмай ма қалай ойлайсың көп жастар үйленгеннен кейін балаға асықпайды деген сұрақ па мен түсінбей қалдым сұрақты баланы балалы болуға дайындалмайды көбі енді жаңа айтады ғой үйленгенге дейін барлығын жасайды ішеді шылым шегеді нашақорлық оның барлығы адамның ағзасына тең бала атыспа. зардап шегуі мүмкін ғой ыі иә ол мен қазір ііі ә, жастарды былай айтқан кезде енді өзімді қатар деп айтпаймын именно жаңа жиырма жастағы енді мен үш төрт жас болса да ол кісілермен аралығым бірақтан сол жастарға ііі ә, қатты жеткізгім келеді былай айтқан кезде Не ше айтар едің иә жиырма жаста болса ол жігіт үш жылдан кейін үш жылдан кейін егер сол жиырма жаста өзінің болашағы яғни үш жылдан мен қандай боламын деп ойламаса иә отыз жаста орда бұзбайды ғой былай айтқан сөз бар ғой ба? өмірде бақ дегенге сену деген ол последний очередь баққа сенеді ғой және де мен айтқым келіп отырғаны менің достарым бар жаңағ блогер емес жаңағыдай бай ақшасы көп ы ә, әке шешесі бай деген сияқты достарым бар сол достарым үйленді да бір жыл екі жыл бойы бала көтер алмай жүр і ә, әйелдері ол ә, сол достарым ә, былай айтқан кезде біреу енді әйеліне жабуы мүмкін бұл ә, былай айтқан кезде тексерілді де ә, енді екі жақтан да деп былай айтқан кезде мен көргенім бойынша көбінесе жігіттерден шығады сол нәрсе жігіттер Үгі. Донда, бұл, мен проблема мен әрсе жігіттер қыздарға балады былай айтқан кезде қыздарға барады жұқтырады әйел ә... ә, ә, әйел кісілерге енді ашық айту керек ә, әйел кісілердің әйел кісілер ә, ә, жаңадай қыздар бұл айтқан кезде ә, көбінесе проблема олардан болмайды неге ол ол қыздар ә... қыз жігіттермен болмайды ғой былай айтқан кезде енді қыз қазақ қыздарын білесіз былай айтқан кезде жігіттер іі ә, ашығын атиә yeah, бір екі ә, yeah. айда бір қызға барып тұрады былай айта берейінші енді ашығын айта берейінші иә енді сен білесің ғой сен жігітсің ғой иә иә жаңағыдай үйленбеген жігіттер <coughs> деп <да>, айтайын <ұйлінбеген coughs> мен короче былай айтқан кезде үйленген қыздар жаңағыдай ә, жігіттермен ыы былай болмайды ғой былай айтқан кезде конкретно айтқан кезде сол үшін алып тұр ғой ол жігіт <dakika> и короче қатты айтып кеттім бар ғой и жігіттер мен түсініп отырмын айт ғой бәрі түсініп отыр оны ал жігіттер жаңағы үйленбей жатып қаншама қыздарға барады үйтеді бүйтеді жүреді иә жүреді одан кейін ол жігіт ауру екенін де білмейді былай айтқан кезде и мысалы и мыалыннн көреді иә и содан кейін мысалға жаңағы бай жігіттер олардың ақшалары бар тексеріледі иә yeah. yeah, оған көп ақша кетеді тексеруге былай айтқан кезде yeah. ол тексеріліп болғаннан кейін сенің дәрілерің қанша тұратын білсе мен көргем. яғни менің айтқым келіп отқаны, жігіттер жаңағыдай бар, не болып бала болмай жатса онда әйелден емес көбінесе жігіттен 70% мен урологпен де сөйлескем жаңағыдай енді бізде менде шүкір ондай болмады бірақ басқа жігіттер ыы көбінесе жігіттерден сондай пайда болады ол ол жігіттерде шықпайды да білмейді неден екен. спокойно дым ауру кәдімгідейбейд білінбейді вообще даже сен он жыл жүр ол нәрсе білінбейді иә сондай сондай өте көп аурулар қазір шығып жатқан көп мен аттарын да ұмытып қалдым ал оны емдеу деген ол оңай нәрсе емес ол ақша жағынан да и бөлек нәрсе жағынан да мен ы вот қаншама соны түсіндіргім келеді сондықтан да куәгер болдың дейсің ғой иә куәгер болдық иә менің өзім мысалға менде шүкір деп айтайын мен балам сразу шүкір ыіі менде ондай проблема болған жоқ бірақ мен ыі просто так тексерілгенмін яғни просто так жаңағыдай иә өзім үшін тексерілген сап сау адам болып тұрып менде сап сау адам болып менен қаншама аурулар шықты ол білінбейді сен вообще білінбейді просто ол жаңағыдай инфекция бірдемсе мен де емделгенн мысалға өзім үшін жаңағыдай енді яғни инфекция болды ма былай айтқан кезде қазір мысалға е, ол 99 адам еркектердегі бар нәрсе былай айтқан кезде оны ешкім білмеуі мүмкін өздеріңіз урологтарға барып тексеріп көріңіздер мен әлі тұрмысқа шыққан жоқпын сен дархан мені қорқытып жібердің ғой сондықтан да қазір ыыы айтқан кезде бізде жыныстық қатынас там сондай нәрселер иә көп айтпайды ғой бірақ та мен ә, жаңағыдай достарым да ә, көріп жатқан ол өте айтылатын елдердің миына құятын зат екен ғой былай айтқан кезде өздерінің араларында айтылады бірақ та далаға шыққан кезде сап болып жаттың ғой ол uh -huh. айтылып оны түсіндірілетін жаңағыдай ә, болады ғой бір іі ә, бір, ә, бір андай денсаулықтардың қазақстан телеканалдарында денсаулықтың передачаларында болады ғой соны айтып сондай зат бар екенін көрсету керек деп ойлаймын былай айтқан кезде ал мектепте ше? айтылу керек па? енді мектепті білмеймін оны білмеймін енді айтылу керек неізі тәрбие кішкентай кезден бастап қой иә yeah, енді ыыы ә, енді айта бер қорықпа бұл сенің барлығын істеуге болады барлығын айтуға болады мектепте мен оқып жүрген кездің өзінде иә өте көп ә, қыздар болсын жігіттер болсын ә, жаңағыдай қалай айтсам екен мә оны айту керек па айту керек ыы так бүгін екеуміз кәдімгі тау бағдарламасы медицина саласындағы бағдарлама болайын деп тұр бұл мен кәдімгідей таңғалып отырмын айт сен оқып жүрген кезде мектепте қыздар мен жігіттер яғни олар иә қарым қатынасқа түсті ма иә көп түсіп жатады мен былай айтайыншы былай айтайыншы енді ұят болса айтайын ә, енді кім ата аналар болса көріп отқан шығар мхм ә, қыздарыңыз болсын қыздарыңыз болса иә егерде қыздарыңыз болатын болса онда жоқ олай айтпаймын мен қазір қатты реніш болып кетеді былай айтайын мен айт жыныстық қатынас мектепте бар ол как минимум елу алпыс процент Мәсі. дәл қазір мен, менің кезімде одан көп болған ой одан аз болған мен оқып Ал жүрген кезде сен қазір кезе. қайдан білесің ә, мен ба ә, мен оны мысалға қ... мен көп қала арлайым, көп адаммен арласам, көп көрем деп айта аламын және де ә, бұндай теманы енді ашып айту енді мен үшін қиын болып тұр қазір айтқан кезде бірақ ыы ә, барма барды айтайын мен ә, сондықтан да мектепте ә, жүрген жаңағыдай мектепте блин қатты қиын болыпватыр маған бұндай нәрселерді көп айтпаймын бірақтан ә, айт тақырыптардың барлығын жауып тастаймыз иә иә yeah? осы жаңа өзің айттың ғой негізі бұл айтылу керек ә, әр бағдарламада айтылу керек міне осылай адамдар айта алмаймын деп жауып тастаймыз қорқамыз ондай мәселелерден менің ойымша бүгін айтылатын болса көптеген бізді көрермендер қарап отыр ата аналар болсын өздерінің қыздарына ұлдарына енді қаттырақ қарайтын болады yeah. тәрбиелеріне деген yeah. сияқты Әпрості мен просто мен андай адамды да белден төмен нәрсені айтпайтын адамын да белден төмен нәрсе иә сонда неге сондай uh -huh. деп айтуға келмейді ә, бірақ адамдар соны ойлайды да мынау no, не айтып отыр депші енді... Се, көрдің ба сені yeah, адамның yeah. ойы мазалайды иә yeah. мен туралы жаман ойлап қалар ма екен деген нәрсе сені осы нәрсе сен ұстап тұрған yeah. сияқты көп жерде енді бұны мен былай былай айтқым келіп отырған жоқ бір сөз айтқан кезде типа ә, болмауға болмайды деп те айтқым келіп отран жоқ мен содан қорқып да сол сөзден иә mm -hmm. yeah. дұрысы ондай нәрсе болмаған дұрыс иә yeah. сенің айтарың ә қазақша мен мен сөзімді аяқтай салайын онда мен айтқым келіп отқаны. егер де мектептерде болсын, ата аналар өз балаларымен де сөйлесетін болса жыныстық қатынас жайлы ашық айт ашық яғни мысалға сіз мен ата анам мен қызым болатын болса мен өзім айтатын едім не деп айтатын едім жаста қызым болатын болса қызым осындай нәрсе бар ол жоқ емес болып жатыр бірақтан сен бұл нәрсені істемеу керексің бірінші айтамын мхм істемеу керексің бірақтан мен жаңағыдай осыны ай, мен осылай түсіндіретін бірақтан мен дариға айтатын едім дари қызыңа айт деп қызыңа айт яғни ол қыз ғой айт егер мен оны қыз болып қойып жатса құдай сақтасын болып қойып жатса ол өлім емес ол приговор емес яғни оны енді дари көп сөйлеседі ғой мен оған жаңағыдай ә, қазақ қазақилықты дінді барлығын түсіндіргім келеді қалайынан қыз өзін ұстау керек барлығын тәрбиемді беремін иә yeah. бірақтан қалай өмірде болатынын білмеймін мен яғни мен қызым болатын болса иә yeah, мен дариға жыныстық қатынас жайлы айттырамын mm -hmm. айт былай болады былайб иә құдай сақтасын болып қойды бірақтан оны жаңағыдай біз біліп біз болды деп мен айтпаймын яғни мен айтқым келіп отырған зат қазір бір қыз болып қоятын болса жаңа тусқандар білетін болса қазір болды ол қыз как будто өлім жазасы болып тұр ғой қазір біз үшін Құрға, Құрға. сен сондайсың сен андайсың сен мұндайсың ол қыз қай жақта иә yeah, былай жаңағыдай айтып жатады да ғой оны мен сондай қызымды ойлатқым келмейді мен қазір дірілдеп кеттім соны айтып жатып бар ғой yeah. ба? бірақ мен қызым ә, мен қызым жаңағыдай сондай қателік жасап қойып жатса құдай сақтасын иә yeah? құдай сақтасын ондай қатер жасап қойып жатса қызымның мен шекесін болып тұрады деп айтамын болды ондай зат болады і уайымдама деймін де дальше тәрбиемді беріп кетемін иә ондай болады сен енді кәрі ондай болмау үшін не істеу керек яғни оны енді сен қандай адам болуың керексің болды дальше содан сабақ алдыртам и все жігітке не айтар едің даниял өсіп келе жатыр мысалы жігітке мен бірақ сөзбен айта салайықшы не деп айтар едің предохраняйся дұрыс па жоқ а предохраняйся жоқ оны өзі ақ білетін шығар енді оны үоны да айту керек қой иә ол қайдан біледі ол денниге айтатын едім мен міне денни он алты жаста тұр не айтар едің дениға қатты кетіп ватырм қой дениге ма дениге айтатын едім абайлашы дейті едім абайлашы ә, дейтін енді оның бәрін енді терең көп нәрсе айтамын денеге құдай қаласа оның бәрі өсіп тәрбиені енді 16 жасынан бастап бермеймін оған оның жасы одан жас кезден бастап түсіндіремін ондай заттарды енді е ондай зат болмаса да басқа бір сөзбен айтқан кезде тәрбиені кішкентай кезден беру керек көп болды бәрі жақсы бәрі жақсы қалай ке ә, сен ашығынан өзіңнің ойыңды білдіріп жатсың иә yeah. айтасың ғой көп жерде білдіргім келеді өзімнің ойымды бірақ қорқамын деп жатсың бүгін табу бағдарламасында барлығын айтуға болады мен сені толықтай түсініп отырмын yeah. тыңдаймын ә, енді өзің қай блогерлерді ұнатасың кімнің контентін мойындайсың yeah. сені кішкене сол yeah. тд тақырыптан шығарып жіберейін деп тұр кет иә әрине бұл оңай тақырып емес иә те терең иә оны көп айтқы мен ойымды тұрған ойымды айтқым келді бірақтан сонда да айтпай ақ қояйыншы деп айттым бірақ соңғысын айта салайыншы бір сөз айтқ соңғы соңғы сөзім жаңағыдай елдер дұрыс түсінбей қалмау үшін ыіы ә, бір сөз айтқан кезде егер бұл жас, сенің ойың иәиә yeah, балаларыңыз болсын yeah. жас болса да үлкен болса да іыы ә, ең бастысы сөйлесе білсеңіздер екен деп айтқым келеді дұрыс айтасыз яғни ә, мен айттым ғой елу процент жаңағыдай болып жатқан дүние деп ше мектеп қабырғасында ол дұрыс емес деп те айтқым келіп тұр қанша жастан бастап оның барлығы қазір былай қарасаңыз ә, мектепте оныншы класс оқитындар 15 бес жастағы балалар ғой былай айтқан кезде енді 16 он бес он алты жаста бастағы балалар ғой сондай яғни тек қана жігіттер емес олардың арасында қыздар да бар иә іі жігіттерзқыздар болады ғой жоқ жігіттер қарым қатынасқа ыыы он алты жастан иә yeah. бара бар ма деп сұрап атадым ғой мен оны былай айта бермейік жаңағыдай мен оны біреудің жаңағыдай қасына барып тұрған жоқпын ғой мен оны айтқым келіп жатқан жоқ болып жатыр деймін де бірақтан иә ол, yeah, ол нәрсе бар соны әңгіме қылып айтсаңыздар иә yeah? әңгіме қылып айтсаңыздар балалармен сөйлесу керек көбінесе иә yeah, yeah. теманы жаппай yeah. дейсің ғой ашық түрде ә, қыздар мысалға иә yeah, айтқан кезде болып қойды одан кейін оны ешкімге айтпайды не үшін айтпайды ыыы қорқады одан кейін үйленеді жиырма екі жиырма үш жаста үйленеді одан кейін ажырасады иә yeah. сон соны айтпағаннан шығады ажырасу м mm -hmm. түсініп ба mm -hmm. яғни и соны айтатын болса мен андай ә, біздің менталитет андай қылғым келіп отқан жоқ ол нормальный нәрсе ы ә, не болыпты деген нәрсеге келтіргім келіп отқан жоқ и yeah. бірақтан сондай нәрсе болып қойды уже уже болып қойды сондай болып жатыр оны енді өзгертем десеңіздер балаларыңыз кішкентай, бас, кішкентай кезден бастап сол әңгімені айтыңыздар егер өзгерте алмайтын нәрсеге келсеңіздер уже сондай болып қоятын болса онда соны ашық айтып сөйлесіп это нормально екенін түсіндіру керек қой бұл иә yeah, оны жау қылдырмай дейсіз ғой yeah, иә оны жау қылдырып ертең жаңағыдай жауып тастап болды одан кейін көп проблема сол соны айтпағаннан кейін анау жаңағы қызда или жаңағы қызда ғой көбінесе көп проблема өмірінде пайда болатын болады көп проблема прям өмірінде де жабылып қалуы мүмкін жаңағыдай жұмыстан ға, қа, кәсіптен де иә yeah, проблема болуы мүмкін кейін жаңағыдай тұрмысқа шыққаннан кейін де проблема болуы мүмкін ол бүкіл проблема сол айтпағаннан шығуы мүмкін сондықтан да екі ә, бағыт кішкентай кезден бастап соны айтып соның орналу алу болмаса ә, сол сол жерден ііі қолға алып соны айтып түсіндіріп сол жерден бастап барлығын жауып тастап жаңағыдай ыыы қызға ашық түрде короче сөйлесу керек қой болды дархан соны айт кәдімгідей көрдің ба біздің гримерымыз келіп сені терлеп кеттің ғой терлемейтін ыыы темадан кішкене ауыты ауытқиық иәиә yes, қайта ға? оралатын боламыз жарайды <laughs> жаңа мен сұрақ қойдым ғой а, блогерлердің қатарынан қайсысын мойындайсың деп кімнің контенті саған ұнайды ә, мен ә, бұлай былай ең контент ұнайды деген кезде менің достарым көп білесіздер барлық блогер достарым қазақстанда енді ренжітіп алмаймын мынаны мынаны ә, деп айтпай ақ қой айт айту жоқ мен қазір соның шындығын айтып мен мойындайын деп жатырмын десең тоқтай тұр онда аха деп отырып алайын маған мойындаған кез адам қатты мойындаған кезе Блог, мен сіз бүйтіп бүйтіп мен айтады деп айты жоқ мен бір сөз айтқан кезде жаңағыдай әр блогерлікті бөле, мынау мынау блогер мынау вайнер мынау жаңағыдай уже ыыы әртіс иә деп иә деп сондықтан да мен блогерлікті именно айтатын болсам маған мен кумирым деп де айтуға болады қадырбаев жансерікті кумирім деп айтқан кезде әр сөзін жаттауға тұрсам, і ә, жансерік сәлем деп әр сөзін жаттап жаңағыдай іліп алуға тұрсам, ә, өзіме пайдалану үшін енді енді жақсы затты пайдаланбасқа неге енд дұрыс аасыз айтылып жатса неге алмасқа иә жансерік мен үшін жаңағыдай өте күшті блогер қатарынаүлгіұтариә иә үлгі тұтар блогер қатарына жатады ыыы нұрдәулеткее нұрдәулетті де айта аламын жаңағыдай қазақ ә, былай айтқан кезде ә, қазақ контент дегенде қазақ контенттен басталған кезде сол нұрдәулет болады ғой россияның хайптары болады ғой иә соны қазақ контентке сол алып келді ғой нұрдәулет mm -hmm. и біз содан үйрендік хайп mm -hmm. қазақ контентінде хайп қалай жасау керек соны алып келген нұрдәулет сол жағын айтуға болады и ә, э, айтсақ болады сека ол жаңағыдай хайп бір өзінің ойын айтып жату деген жоқ қой секамыз отырады да короче өзінің видеосын түсіреді өте береді ғой не салса да жаңағыдай вайнер ретінде секаны былай айтқан кезде күшті вайнере мойындайсың секаны ыыы контенті жақсы нұрдаулет, және де қадырбаев үшеуін қатты мойындайсың сен. иә жоқ одан да көп негізі айта берсең, ең жоғарғы жаққа қоямын да жаңағыдай ең күшті істеп жатқан ал басқа блогер әр блогер жеке алатын болсақ өзінің фишкасы өзінің айтатын иә күшті заттары көп мм mm -hmm. ал мынау жаңағыдай бірақ ы жаңағы үшеуі бөлек мен көп, несе, сол үшеуін қарап үйренетін бар алатын бар сол үшеуінен тамаша ыыы авторитет үлгі тұтар осы үшеуі yeah, саған иә ахон нн ыы баха пупер бәрің бір ортада жүресіңдер иә мхм білуімше олармен қалай таныстың олармен енді бес он мың подписчик кезден білетін шығармын ол кісілер <г доллар> қазір қызық сөйлейміз иә <gutters> біз біз танысқан кезде оның бес ақ мың подписчигі болған жоқ мен мен танысқан кезде олардың көп подписчигі болған едін жүз мың мен бес он мың подписчигім болған кезде деп айтсам болады иә қалай таныстыңдар ыі как обычно ғой инстаграмнан жазасың там бір бір жерде прямо прямойда отырып қаласың солайынан таны солай таныстық а солай таныстың иә мен мен таразда тұрған мен мен үш жүз ба төрт жүз мың подписчигім кезде таразда тұратын алматыға содан кейін мен қазір ровно екі жыл үш жыл болды үш жылға чуть жеткен жоқ алматыға келгеніме вот сол короче м олармен жақын доссың ба иә мен ыыі мен іыі садырадин әлішер нұрдәулет болсын ахон баха болсын жаңағыдай айта берсең бір бір он бір бес алтауы емес онға жетпейді бір бес алтауымен жақсы араласам блогерлік үшін емес деп айтсам да болады яғни былайынан ақыл Адам сұрауға иә былайынан күнде өзіміз отырып сөйлессек те болады сондан именно бір темсе түсіріп алу үшін бармаймын да яғни миә жай ғана сөйлесіп әңгімелесіп плейстейшн компьютерін ойнап сөйтіп жүретін блогерлер ғой и 4 жыл бұрын танысқанбыз сол мен алматыға келдім бірақ мен өмірде ол кісілермен бір үйде тұрмағанмын осыны сұрағым келіп отыр неге шақырмады ма сені Жоқ. Ә, мен ы ә, шумный ұнатпаймын ә, шумный жерді даже ә, бір туған күнге баратын болса, мысалы мен он бірде қайтып кетемін дари жылап отырады қайтпайықшы деп өмірі мен қатты сондай білмеймін әйтеуір шумный жерлерді адам көп шоғырланатын жерлерді і ә, сондай жерлерді өте ұнатпаймын мен айтып жүрмін ғой блогерлік болғанның өзі маған қиын депші mm -hmm. мен даже келіп суретке түскен суретке түсіп адам жиналып қалады ғой соның өзі маған қиындық тудырады mm -hmm. бір білмеймін ол мен енді жақында неге барғым келіп жүр психологқа кәдімгідей көп андай өзіммен күресіп жүрген адам өзіммен кәдімгідей зорға жүрген адам болып кеттім ба сондай болып кетті яғни мен жаңағыдай сол кезде бірінші рет келген кезде мен сразу ол жақта тұрмайтын шештім өзім жалғыз басында көрдің олар қалай шулап жүреді үйде иә үй шуым жаңағыдай бес алты адам тұрғанымен он бес адам жүреді үйде и мен маған ә, ыңғайсыз ә, ә, болды и сразу келдім мен өзім жалғыз бір досыммен ыыы ә, қасымда досым жүреді бол екеуміз ғана бір үйде тұратынбыз екеуміз ғана жүретінбіз и солайынан ыыы ә, осы ә, үйленгенгеше дейін сөйтіп жүрдім үйленгеннен кейін даримен тұрамын қазіренді ол ал саған ұсыныс түсірді ма жігіттер бізбен бірге тұр қыз ұсыныс түсірген кезде ол жерде ұсыныс емес өзімде мен сендермен тұрайын десең давай әңгімесі жоқ дейді оларға да жаңағыдай жақсы блогер ол кезде біз тек қана блогерлікпен ғана блогер болып қана араласып жүрдік қой жаңағыдай дос болып кетпеген кезде оларға да жаңағыдай блогер ол кезде менде де жақсы подписчик болды сол қатарда жүрдік барлығымыз жаңағыдай енді статистика деп жатады ғой статистика да жақсы болды е, Келем десем қабылдауға ә, құшақ ашып қабылдап кел конечно деп Бұл де сенің өзіңнің шешімің иә yeah, өзім шешім болды и ол ә, айтқандар да болды сол жа ә, келсей не істейсің ә, жоқ нормально маған керек кезде барасың керек емес жаңағыдай демалғың кезде үйде барып ұйықтай бересің тып тыныш өзіңмен өзің, өзің. ана жақта ұйықтай алмайсың қиын серьезно yeah. ол кезде ұйықтай алмайтын ол кезде кішкентай квартираларда тұратын үш төрт бөлмелі қазір үлкен коттедждерде тұрады ғой уже қазір барып тұрасыздар ма қонаққа иә әрине барып тұрамыз қазір коттедждерде там бассейні бар батут бар иә сондай да болып кетті ғой бөлек бөлек комнатал қазір ііі ә, қазір қазір енді барып тұруға болады иә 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 ал бұрында қиын еді е үш бөлмелі үйде он адам жүреді қиын етін мәссаған вот содан кейін тұруға мен өзім тұрамын деп шешкенмін хм What. сендер барлықтарың жасайтын контент бір біріне ұқсайды деп ойламайсың ба ә, қалай айтсам екен ұқсайды иә былай айтқан кезде ұқсайды өйткені бір не ғой бір школа ғой бәрімізде иә бір бір школа ғой барлығымыз барлығымыз қандай кезде там хайп дейді ғой қалай істеу керек екенін білеміз барлығымыз бір школа ғой қалайынан там сөйлеу керек екенін білеміз яғни оны кім үйретті сендерге ешкім үйреткен жоқ біз өзім өзіміз жаңағыдай бір бала мысалға бір фишканы шығарады бір бала бір фишканы шығарады біреусі ананы шығарады біреусі мынаны шығарады и барлығы бір бірімен не істейді иә иә и жаңағыдай ақылдасқанда ақылдаспайды да оны шығарған кезде көреді мен көремін мысалы мен ала саламын деген сияқты одан кейін жаңағыдай ыыы не туады содан не деуші еді жаңағыдай сіз айтып отырқан кезде, бірдей контент туып кетеді сол mm -hmm. барлығы бір бірінен көреді бірдей контент туып кетеді сол кезде м жақсы енді ә, басқалар сияқты сен тек күлдіретін видео ғана емес вайндарыңда бір ә, терең тақырыптарды қозғадың иә mm -hmm. yeah? бұл басқалардан ерекшелейтін бір фишкаң ба мен негізі бастауым сол болған етін мен жаңағыдай ә, барлығы вайн түсіріп да күлдіру қиын болды маған елдерді мен күлдіре алмадым былай айтқан кезде вайнмен и потом мен жылатамын онда дедім өзіме шынымен сөйткен <laughs> онда ә, ең басында мен сондай видеолар түсір мен негізі сөйтіп танылған былай айтқан кезде блогер болып сөйтіп болғанмын ііы ә, вайнды түсірген кезде мен өзім бірдемселер әйтеуір тауып алатынмын қазір көрсем ұяламын әйтеуір коляскамен жүремін әйтеуір жылаң жылататын бір видеолар түсіріп бастадым и өте қатты өтті менде жаңағыдай жүз мың подписчик болса да менде миллион просмотр болатын әр видео миллионға баратын Mm -hmm. и солай халыққа өтті и мен соны бір екі жылдай түсіріп жүрдім солайынан бастапқы ы ә, немді жаңағыдай жинап алдым сөйтіп бастадым одан кейін барып алматыға келдім да уже контенттер сол момент мен алматыға келіп жатқан кезде осыдан екі жыл бұрын уже вайндар тоқтай бастады иә yeah. иә yeah, сол моментте тоқтай бастады уже вайн емес жаңағыдай хайптар историялармен там блогерлер иә yeah, блогер заманы. сондай басталды иә yeah, сондай заман басталды и соған ілініп кеттікпін менм mm -hmm. қазір түсіру ойда жоқ ондай видеолар жоқ бар менде қазір бір видео өте мағыналы бір видео түсіруге дайындап қойдым заметки мде тұр сценарийін жазып өзім жаздым көп ойланып жүріп жаздым оны ше иә оны бір өмірлік мәні бар дейсің ғой иә yeah, жаңа ja, қатты енді былайынан кіріп кететін емес бірақ енді тереңірек ойлансаң жақсы түсінуге болады ананы шы он өзің ойлап табасың ғой яғни yeah, заметкаға жазып қойдым де иә иә енді соны бір ойлап қалдым да осыдан бір апта бұрын заметкиге сразу осыны ұмытып қалмайыншы деп иә қа? иә yeah, yeah, солай істеу керек yeah. екен ұмытып қаласың иә yeah, иә yeah. сөйтіп жазып қойған соны түсіргім келіп жүр ал былаынан вайн көп түсіремін деп айтпаймын бір жылына бір екі вайн шығаратын шығармын енді ары кетсе болды mm -hmm. қазақтар бізге біздің менталитетке оңай заттар ғана өтіп кетеді болды любой оңай зат жарды ғой мысалға мен өткенде бір рилс салдым андай ыыы ә, бір мағына типа мағынасы бар енді вайн сияқты рилс салдым түсінуге болатын еді удалить етіп жібердім өтпегеннен кейін қандай мағына болды ол жерде жоқ сол семьяда ә, типа ә, не жоқ не деуші ограничение жоқ сен әйелсің қызсың деген сияқты а... сондай салған бір сағат тұрды удалить етіп мен ә, не салдым өйткені Дарик... саған адамдардың ойы маңызды жоқ Ө, мен статистикам онша деп ойлап қалмасын деп ойладым енді айтқым келіпватқаны мынау ғой ол да кеп соқтырады ойлап қалмасын деп ойладым деп сөйттім де и бүгін не салдым ай ә, бүгін деп өткенде бір рилс салдым дари кележатады мен келем да гүл беремін көріп пе жоқ дари әшейін просто келе жатады сосын дариға мен келемін де қасына беремін де гүл беремін да құшақтаймыз кетіп қаламыз 15 бес секундтық видео yeah. миллион просмотр <laughs> жай ғана дейсің ғой гүл бердім болды иә yeah. айтып тұрмын ғой сондықтан да былай ғой қараңызшы бізден контенттер онша емес деп айтатындар да бар да мхм mm -hmm. контент күшті істесе көрсебіз қанша ақша салып дейсің ғой иә yeah. жоқ ақша салмайсың да любой блогерде ақшасы жетеді қазір контент істеуге mm -hmm. бірақ сондай ақша салғаннан бөлек еңбек те бар ғой иә еңбекпен ақша да салды еңбек салды и көрмей қалады елдер и андай жаңағыдай мен айтып ватқандай видео сала салды өтіп кетті қайсы істейді енді блогер иә халыққа халыққа айтқым келеді да менші сендер сұрасаңдар біз істейміз ғой сұрасаңдар істейміз просмотр болса істейміз иә yeah. <laughs> сенде сұраныста жоқ екен бізге мынандай миллион болып жатса кайф емес бізге еще дым істемедік қазір көбінесе ә, сенің парақшаңда мына жанұяның өмірі қызықты сияқты иә yeah. yeah? yeah. менде ә, ә, көбінесе емес полностью деп те айтса болады uh -huh. семейный контент ә, мен осы айтып кеттім өткенде де мен семейный контент жүргізіп бастадым ә, бастағаннан кейін яғни үйленгеннен кейін ы менің аудиториям өте үлкен болып кетті үлкен дегенде қалай айтсам жаңағы возрастной жағынан иә мен соны негізі негізі бір жағынан дұрыс бірақ түсіргім келеді керісінше сол возрастной қанша жастан бастап қазір сенде мен короче қазір отыз бес па жиырма бес ай жиырма төрт отыз бес деген қырық процент болып кетті бірақ ол енді возрастной ол үлкенге жатады и содан кейін отыз бес қырық деген 15 бес процент болып кетті неге деп ойлайсың мен түсінбедім өзім соны мен гипке де осы бір соңғы жылдықтакөбінесе кімдер сені көреді әйелдер әйелдер әйел қауымы ма әлде ер қауым ма әйел қауымы ғой алпыс өйткені сен әйел қауымын әрқашан қолдайсың айтып жатасың жоқ қолдағандай емес енді деп айта аламыз ба жоқ жоқ <laughs> ә, мен өзімнің принциптерім бар негізі мысалы жаңа айтып жатқанымен мен өзімнің әйеліме былай былай қараймын деп жатқанымен өзімнің принциптерім де бар еркектік иә yeah, әрине ондай ыыы ә, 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 мысалға дари мен ә, қалай айтсам екен ә, дари өзінің орнын білет мысалғаш мен оны басына түсіндіріп тастадым мысалға да ә, дариға айттым сен не істесең де ақша үшін істемейсің яғни сен абыройың үшін жоқ Нет. сен өзің өзіңе ұнаған нәрсені істеп яғни өзіңнің ә, қалай айтсам екен сен мысалға өлең шығардың клип түсірдісің жаңадай. или там басқа ыыы ә, видеолар түсір фотолар түсір контент жаса бірақ ақша үшін емес ол ол сен өзіңе ұнаса, өзіңе ұнаса ғана істе иә yeah. өзіңе ұнаса ғана істе иә бірақ сен отпасын ұмытпауың керексің иә yeah. hmm. отбасын ұмытпау керексің яғни yeah, мен түсіндіргім келіпвотқаны дари мен саған қазір мынаны істетіп жатырмын мынаны істе депватырмын де енді де кеңес беремін ғой былай істе былай істе бірақтан сен істейсің сен ақша да табасың бұл жақтан сен бұл жақтан ақша аз ақша таппайсың жақсы ақша табасың иә мен саған дұрыс жол сілтеп жатырмын дейсің ғой бірақтан бірақтан сен бұны ақша үшін істеп жатқан жоқсың соны түсініп ал ертең маған міндетсінбе ақша тауып жатырмын деп не үшін өйткені мен саған ертең айтуым мүмкін бір күні жынданып келемін мен жұмыстан иә менің тамағым жоқ бірақ сен жаңағыдай жұмыс істемей просто үйде жатқансың да мысалға да жаңағыдай контент істеп басқа жұмысың болмаған просто үйде жатқансың мен келген кезде мысалға тамақ жоқ сол mm -hmm. кезде мен саған айтамын дари неге тамақ жоқ mm -hmm. сен жаңағыдай не істедің жаңағындай барып съемкада болдың ба или бірдемсе істедің ба мен саған айттым ғой ондай жұмыстарың болса жарайды айтып қой маған ескертіп қой мен тамақ ішіп келе саламын или бірдемсе yeah. е yeah. бірақ сен үйде жатың иә yeah, мен саған сеніп үйге келдім тамағым жоқ не үшін жоқ деген кезде сенде ә, там мен жұмыс істеп жатырмын ғой анау мынау деген әңгіме болмасын yeah. яғни сенің жұмысың негізгі жұмысың ә, үйдегі ошақты ұстап тұру ғой яғни үйдегі і отты былай айтқан кезде үйде үйде дарий былай айтқан кезде сонымен не справляться етеді да былай айтқан бүкіл үйді дари ұстап тұр да былайынан үйдегі настроениенің бәрі дариға байланысты атмосферасы иә атмосфера дариға байланысты да и соның барлығын дари түсінеді соған мен рахмет айтамын да енді басында соның бәрін шешіп тастадық мен жаңа айтқым келіп отрғаны менің өзімнің принциптерім бар сол принциптермен жүретін болса ә, барлығы барлығы күшті болады менде қазіргі кішті? таңда сияқты иә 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 яғни барлығына барлық отбасыға айтқым келіп отырғаны иә иә бүйтіп тұрып айтатын иә айт ә, жаңағы әйел кісіге әйел кісі олар өте күшті адамдар деп олар жаңағыдай сіздер ішкееиә кішкене қолдап жіберсеңіздер кішкене жаңағыдай отырып бір сөйлесіп айел әйел кісіден жаңағыдай не істегің келеді деп сұрап оның ойын біліп сол қолдап жіберсеңіздер бірге барлығын алып шығуға болады әйел жаңағыдай өзінің ұнаған затымен айналысады сізге де тамағыңыз істеп балаңызға да қарап үлгереді және де шаршап та жүрмейді и сіздер үйде отырғызып қойғандан көрі, мен сіздерге бір совет жұмыс <с probabilistic language> істеп жүрген әйел кісі сүйікті ісімен иә сүйікті ісімен айналысып жүрген әйел кісі иә одан да құрылпырып сіздерге күнде ұнап сіздер күнде жақсы көріп жүретін боласыздар өйткені жаңағыдай сүйіктісімен айналысып жүрген әйел кісі күнде жаңағыдай боянады өзіне қарай далаға шыққан сайын боянады ғой әйел кісі күнде көріп сендер ғашық бола бересіңдер сондықтан да әйелдеріңді қолдау ол өте дұрыс нәрсеегінан айналдым осы сөзге лайк басып кетіңіздер осы комментарий жазып иә осы сөздерді жазып күшті айттың күшті айттың толықтай келісемін қазір курстар өте көп өзің білесің өте көп, ә. ага. қалай қарайсың соған ыы мысалы он мың шәкірті бар неше түрлі коуч тренерлер Ұғы. шығып жатыр біреуге бір нәрсе үйрету үшін а, білікті маман болу қаншалықты маңызды ең бірінші сол маңызды ғой сен біреуге бірдемсе үйрете алмасаң сен неңді сатасың мен қазір мысалға мен үйретіп жатырмын деп айта алмаймын мен бір оқушыларым бар деп айта алмаймын мен мен айтаа курс көбейіп кетті ғой қазір yeah мен оны былай ғана айта аламын мысалға курс жасадың ба онда yeah. сен өзің білмесең де жақсы білетін адамды тап соны mm -hmm. яғни бұл жерде ә, менің ұстаздарым мысалға мен ұстаздарым айтамын да ә, менің жаңағыдай ә, біздің жаңағыдай нелер эксперттеріміз бар ә, нелеріміз бар ғой мен үйретпеймін мен білетіндерімді мен айтам отырамын да мен күнделікті аудиода отырамын да мен білетінімді айтам, бірақтан сол жерде тек қана эксперттер ғана сөйлейді өз иә и былай ғой блогер курс жасапватыр екен деп иә мысалы бір блогер курс жасапватыр екен деп оны сөгуге болмайды қандай курс жасапватыр екен деп яғни курсы ыыы ә, жаңағыдай ыыы өтірік сап, сап, ә, сапалы емес болса иә вот айту керек сапалы емес болса мынаның курсы сапалы емес деп яғни бұл жерде блогер былай айтқан кезде негізі лицо ғой былай айтқан кезде бірақ сол блогер ә, жауапты да сол курсқа жауапты бәрібір де иә yeah, yeah, соны ұмытпау негізі блогер мен жаңағыдай продюсер келіскен кезде иә yeah, продюсер бәріне жауапты болып контракт болады иә yeah. бір қателік кететін болса продюсер жауап береді деп бірақтан блогер түсіну керікті, бәрі бірақ жауап керек та бәрібір жауапкершілік сенде халық сенаған сеніп оы сатып алып отыр и сапалы дүние беру керек олар ни соны ыыы айтқым келіп отқаны, блогерлерге кеңес беремін істегісі келсе курс істегісі келетін болса продюсеріңе иә продюсерің сен сонымен келісуің керексің яғни сен сапаны жауап бересің иә бірақтан сапамен жауап бергенңізге қалай жауап бересің сен егер сапа болмаса иә саған ақша бермеймін деп айтшы сол продюсерге ақша береймін саған деп айтса сол кезде қанесі ол жақсылап жұмыс конечно одан кейін қалай терлейтінін көрсеңіздер иә yeah. <laughs> вот мен мысалға сөйтіп келістім mm -hmm. сапа болмасын иә yeah, сапа болмасын маған мен саған ақшаңды беремін yeah. деп иә yeah. yeah, вот солай дархан блогерлікке дейін қандай болдың сен не істедің не армандадың есіңде бар ма иә yeah, блогерлікке дейін мен саудамен айналысқанмын мен өмірім сауда ыыы ә, саудамен айналыстық ыыы ә, кішкентай кезімізде мама саудамен айналысса содан кейін біз саудамен ағам екеуміз саудамен айналыстық қандай сауда не саттыңдар ең бірінші мен пиратский дисктер сатқамын андай болады ғой базарларда тұратын дисктер иә әні болсын несі болсын киносы болсын ыыы пиратский диск сол жетінші сегізінші класстарда бастадық пиратский дисктер сатып көп саттым мен тоғызыншы классқа дейін ба саттым өте жақсы өтетін ол кезде тағы да бір сұхбатыңда астанада абу даби плазада жұмыс істегеніңді айттың иә yeah. ол жерде үндістермен төбелесіпсің иә yeah. не үшін төбелестің үндістермен оларға не үшін тиістің екі мың қай жылы ол он жетінші жыл ма ә, ол кезде мен өсіп андай жастағы жасым ғой енді ол кезде он тоғыз жастамын мхм mm он -hmm. тоғыз жастамын жанып тұрған кезім иә yeah ол кезде ыіі уже екі жылдай оқу бітіргем уже қаншама жұмысты көргем істеп келгемін соңында уже шаршап абудабе айлыққа кіріп көрейінші дедім бірінші рет сол кезде айлыққа кіріп көргенмі мен айлық жұмыс қанша болды айлығың жүз жиырма мың ба сондай ыыы сонымен үндістермен не үшін төбелестің сөйтіп соған кірдік та короче ііі менің прорабым короче ііі үндіс болды яғни короче біздің үстімізден қарайтын бір сегіз бөледі ғой енді сегіз сегіз групп нелерге ше иә yeah. и сол кезде менің і нем үндіс болды и маған ұнамайды үндістің сөйлеген ұнамайтын ұрысқан кезде үндістер бүйтіп үнді халқынан кешірім сұраймын олар лам, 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 деп ұрысады ғой короче мен білемін білемін білесің ғойндкорое сөйтіп ұрысады да и ұнамайтын и неде он мың үндіс жұмыс істейтін ғой сол абу даби а ойбай он мың общий адам жұмыс істейді соның бес мыңы абу дабиде үндіс мәссаған и короче біз і ә, үш бала ыыы ә, болып жұмыс істейміз короче үш бала сол абу даби бірге тұратын үш баламыз ғой сол екі бала короче кайфпен жүреді оның несі жаңағы үстінен қарайтын кісі қазақ кісі да и Ө, біз бәріміз разнорабочиймыз ғой бір жерді жинап кетеміз бір жерді қырып кетеміз әйтеуір сондаймыз ғой и біздің үндіс мені жұмыс істете береді короче а екеуі демалып жүреді анау екеуі екеуі бүкіл командасы демалып жүреді ана ә, не деп айтушы еді аты короче кайфпен жүреді мен ауыстырыңдаршы деп ауыстырмайды мен өйткені басқа компания экспо строй деген компаниядамын олар қазақ компания басқа компанияда да и жыным келеді соған жыным келіп бір өзі сегіз ақ күн жұмыс істегенмін мен сол жақта үйтіп жыным келеді да короче содан кейін ә, и короче түсіп бара кезде короче мен үшеуміз түсіп бара жатырық аха ә, алдымда ә, не каска киіп сол меніңніне праравам түсіп баражатыр ол саған орысша ұрыса ма лде үндісше ұрыса ма үндісше ұрысады біреу аударып береді соны соның қасында жүретін ға? и короче кетіп бара жатамын да короче деп ол қалай аударады тоже айғайлап аударад ма жоқ ол бүйтіп деп жатыр е бүйтіп деп жатыр шыңғыртпашы істеші деп сөйтіп айтады енді ол қаза іпдар үшеулерің иә содан алдымызда сол прораб и тағы бір төрт бес па үндіс түсіп бара жатыр короче ол отыз этаждық не зданиях и короче біз бірінші этажға түсеміз да бірінші этаждан подвал төрт этаж тамаққа түсіп баратамыз да короче ше и мен короче жұмыстан шығамын деп өзіме не істеймін да и кое кетемін деп иә сөйтіп кетемін да бір сөйтемін да анаған еу еу деп шақырамын короче да бүйтіп тас лақтырып каскасы бар ғой кішкентай тас еу деп анау қарайды да бір андай бір бас ол кезде енді бос жүргенбіз ғой ол ол кезде маған ұрыспау керек қой енді жұмысыма ұрыса мейлі бірдемсе қарады да енді боқтады ма бірдемсе істеді сол жерде короче мен оның артынан түсіп бара жатырмын ғой ол бірдемсе деп айқалаған кезде төбелес үшеуміз бәріміз төбелесіп жатырық сол жерде сөйтіп болды сөйтіп не істеді бір екі үш минут болды ешкім жарақат ондай алған жоқ өтірік төбелес болды сөйтіп короче ііі ә, сол күні короче маған ыыы ә, соның үстінен қарайтын адамға жалып жасаған ол анамна мен өзім шыққым келіп тұр шығасын дынаи е шығамын дедім да деді, кетіп сөйтіп шығып кеттім короче қызықты оқиға болыпты иә одан кейін көрген жоқсың ғой ол кісіні ол жаңаы үндісті ма иә жоқ ой бүкіл үндіс ұқсайтын сияқты маған қазір сені көріп бір жерде көріп қалып иә сөйтіп сондай болған иә ыыы сауда саттық абу даби плазада жұмыс жасадың қай жерде тағы да мүмкінартем базарында сауда жасадым содан кейін ә я, содан кейін оның алдында і ә, қарағандыда алтын арба деген базарда сауда жасадым яғни сенің жас кезің саудамен өтті арасында иә бір саудадан шаршап уже көп Қа, енді саудада енді бірде бар бірде жоқ иә yeah. ақшаны жоғалтасың сол араларында болып тұрды официантта деген істеген кездеріміз болды түрлі жұмыс жасадым дейсің иә yeah, болды бірақ ә, қызық өтті мен, именно жастық шағым жаңа мектеп бітіргеннен кейін өте қызық өтті менікі өншең жаңа балалармен тұру мен ә, 2015 мың мектеп бітірдім сразу алматыға кетіп қалдым сөйтіп әр қалада жұмыс істеп жүрдім өншең достармен там өмірі жұмыста енді жұмыс істеп жүргеннің өзі қызық қой көп нәрсе көресің араласасың қызықты, қызықты қызық оқиғалар мектептен кейін басталды дейсің ғой иә yeah, бірақ мектеп... мектепте де қызықты оқиғалар болды сенде сен төбелесіп қолыңды сындырыпсың ah, яғни сен yeah. бұзық болдың мектепте мектеп именно тоғыздан кейін бұзық болып кеттім мен иә өйткеніі ә, тоғызыншы класқа дейін былай жақсы оқығанмын негізі төртпен бес анау мынау негізі смышленный адам дейді ғой х иә сондай болғанмын тоғызға дейін сөйтіп жақсы оқып әйтеуір сөйтіп тырысып жүретінмін оныншы класста уже Ө, мен онунчу класта уже там уже универге түспейтінім түсіндім да мен онунчу класта уже мен универге түсе алмаймын сондай уже өзіме өзі қабылдадым мен универге түспеймін ғой былай қарасаң ал колледждтүсн деп шештім етің ә, мен ыы түсүндүм короче мен грант ә, мен бір оқуды да оқығым келді мен финансист болғым келді х mm -hmm. сол кәдімгідей финансист деген оқу бар екенін білдім мен mm -hmm. ол кезде қатты представление жоқ енді бірақ финансист деген нәрсе бар яғни қаржылай бірдемсе әйтеуір иә yeah. яғни мен енді сол мектеп кезде де жұмыс істеп жүргеннен кейін ақша ақшаны көп ұстадым яғни ақшамен жүрдім yeah. ақшамен байланысты yeah. мамандыққа түскім келді иә yeah, иә yeah, соған түскім келді и ы ә, былай айтқан кезде короче финансист деген маманға мен зерттеуім бойынша оған не жоқ жаңағы грант жоқ оқысаң қымбат оқулары и потом мен ы ә, басқа да экономистерді де оқығым келді и сосын ә, жүргеновке де түскім келді короче и болмай баражатса жаңағыдай оған да нем болды да жаңағы икемім болды и былай айтқан кезде короче үшеуіне де не жоққа, жоқ қой короче желание ма жоқ желание емес үшеуіне де қалай мен 11 бірді бітіремін де қалай түсемін оған мен мен ата анам барып оқытпа жоқ енді финансист неге сен бірден мен грантқа түсе алмаймын деп ойладың грант жоқ болды қазірдің өзі грант табап жүзгентте бар грант жоқ именно неде финансистте ха бір сөзбен айтқан кезде ол кезде иә мен былай зерттедім былай зерттедім әйтеуір мен білмеген шығармын ол кезде білмеймін менің ойымда сондай болды үшеуіне де мен түсе алмаймын ба онда мен оқымаймын дедім ғой мх сенімсіздік өзіңе деген болды иә короче мен не өзімнің там ұнаған бір түсінетін білетін заттарымды оқимын әппесе не үшін оқисың оны деп сондай ойда оқымаймын деп шештің иә оқымаймын дедім мен оныншы класс тоғызыншы класста маған ыіі ә, айтты сен не істейсің деп сұрайды ғой мектеп yeah, енді мектептегілер ше не неістейсің сен тапсыра аламын деп ойлайсың ба оқимын деп шешіп отырсың ба деді сосын мен айттым мен тоғызыншы класста мен он он бірге қалаймын бірақ ент тапсырмай ақ қояйын оларға да мектептің атын түсірмеу керек қой яғни мен оқымай ақ қояйын и сөйтіп оныншы он бірінші маған мектеп полный свобода береді ғой даже мен екінші үшіншісі әйтеуір келіп жүрші бір көрініп кетші деп айтатын маған олай да бола ма иә yeah, мектеп бізде мынандай болды ы мысалға мектепте ы мектептегілер бүкілін 11 бірінші класстаға қалдырмауға тырысады оқымайтын адамдарды енді енді тапсырып құлайтын болса мектепке жаман ат қой и содан кейін и мен айттым давайте мен он он бір оқиын бірақ мен енді тапсырмай ақ қояйын деп айттым жарайды деді енді тапсырмай қоюға бола ма сонда конечно иә өзің отказ беріп аха яғни ол адам енді оқымайды деген сөз иә мхм ол адам кәдімгіен тапсырмайды болды сөйтіп қазір сенің ешқандай дипломың жоқ жоқ дипломым жоқ өкінбейсің ба қазіргі таңда жоқ мен бірақ оқығым келіпватыр мхм мен юристке оқығым келіватыр өзімнің өзім үшін юрист мамандығына мхм қашан түсесің енді ә? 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 осы жылы түсемін құдай қаласа осы жылы ыыы ә? мен дари, а, даридың әпкесі сондай юрист та и қараймын да көремін ба иә yeah, күшті кісі да андай бүкілін біледі юристтер олар yeah, өте ақылды иә ақылды yeah, yeah. да и мен былай юрист оқуыма уақытым жетеді екен яғни юрист оқып алғым келіп тұр енді былай заочно емес кәдімгі очный иа очно оқимын кәдімгідей енді қара ө, мен былай істедім былай шештім енді тапсырмаймын деп шеше салдым деп ватсың ата анаң қалай қарады бұған мен ата анам ыыы бізде вообще не істемеген біз ата анамызбен андай болғанбыз не істейсің қаяқа барасың не жұмыс істейсің деген әңгімелер болмайтын бізде неге өйткені менің ата анам мысалға мен 11 бірінші класс оқып жүрген кезде өзінің проблемалары өздеріне көп етін жететін жаңағыдай үй алу керек анау болу керек мынау болу керек асырау керек там үйде екі баласыңдар иә yeah, екі аған, yeah. а и біз ағам екеуміз қатты прям былай айтқан кезде енді таңғаларлықтай деп те айта алатын самостоятельно деп айтады ғой солай болып өстік өзім шешеміз не істесек те даже ы ә, прям өзіміз шешеміз ешқандай не жоқ ы ә, там мысалға мен ә, былай айтқан кезде мысалы он бірді бітіргеннен кейін мен алматыға кеттім ғой алматыға мен ол кезде он алтыға толмаған мен он бірді он бес жасымда бітірп қойғанмын уже он алтыға толмағанмын ата анаң ештеңе айтқан жоқ болған ұрысқан да жоқ жоқ мен соны айтып алайын да до қалай қандай бізге сенімді болды жаңағы өздері жүріп Ә, кете береді жаңағы самостоятельный дедік ғой мен алматыға кеттім маған мама бес күн кейін звондайды қай ақтасың көрінбей қалдың ғой деп тұр ғой бес мен алматыдамын дейді а не істеп жүрсің осылай бір жұмыс бар ана ә, болды болды сондай короче сондай солай болып өстік ыыі ә, біз ата там қайжяққа түсесің қандай оқуға түсесің не істейсің и ондай вообще бізде әңгіме де болмаған мхм ә, там вот сөйтіп біз жаңағыдай сөйтіп өстік яғни ата анамызбен сендерді ешқашан ұрсып көрген жоқ жоқ ой ұрып сабап жататын <coughs> бірдемесе бүлдіріп қойсаң мама емае шыбығын дайындап қояды былайынан кішкентай ындай шыбықтар болады ғой ал оқуға yeah? түспеймін мамандығым жоқ деген нәрсеге сөйлеген жоқ жоқ ә, мен ә, мама папа ондай ондайға ондай, вообще мен есімде жоқ қазір болған шығар әңгіме бірақтан именно оқу жайлы менде есімде қалмапты не оқуға түсейін деп жатырсың ал бұл дұрыс деп ойлайсың ба жалпы өзің сен ә. ертең балаларыңа осындай тәрбие бересің ба жоқ жо жо жоқ өйткені мен ә, бұл жерде бізге жаңағыдай құдай бізге сана беріп қойды ма білмеймін енді ағам екеумізге ше біз өмірде ішпегенбіз өмірде жаңағыдай болады ғой біз ағам да мен де шумный жерде вечер деген мен он бірді бітіргенше бір вечерге бармаған шығармын өмірімде иә даже шақырмаған да менің класстастарым сондай әйтеуір өзімен өзім бір екі доғасым бар қуып жүре береміз ал былайынан шумный жерлерді білмеймін енді құдай сөйтіп бізге беріп қойды ағам екеуміз енді көбінесе құсап жатамыз бірақ жас арамыз ағам екеуміз жүре береміз жұмыс не жұмыс істесек те бірге істейміз ал егер бала бұзық болып өссе ше бұзық болып өссе енді ол жағын мен шынымды айтайын енді білмеген затты білмедім деп енді әлі ондай білмеймін қалай тәрбие беретінімді оған дейін енді өсіп ә, бас енді өсесің оған дейін баламен бірге біз де өсеміз ғой еще айтып жатады ғой енді ә, балаға айтқан бала айтқан істемейді сенен көргенін істейді деп жатады ғой сол енді барынша дұрыс нәрсені істейміз дұрыс жағынан жүреміз деп ойлаймын құдай қаласа и содан кейін жаңағыдай бала соған қарап тәрбие алады деп ойлаймын енді енді өзімді ойламаймын мен там қыдырып қыдырып жүріп темекі шеккенімді көреді деп ойламаймын мен балам мхм mm ішкенімді -hmm. көрмесе ә, жаңағыдай мамасына қар, қалай қарай мысалға соны көріп қыздар сыйлауды солай өзі үйренеді мысалға да yeah. ал жаңағыдай ішіп шекпегенімі көріп болмайтынын солай түсінуі мүмкін жұмыс істегенімді еңбектеніп жүргенімді көріп содан үлгі алар әртүрлі зат қой mm мхм -hmm. сөйтіп өзіңді тәрбиелейсің бала өзі өседі деп ойлаймын mm -hmm. вот сол білмеген сұраса иә mm -hmm. yeah, білмеген сұраса айтамыз былайынан mm -hmm. вот сол дархан соңғы жаңалықтарға қарасақ ә, мектепте бала зорлығы белең алып жатыр өкінішке орай бұл проблемамен қалай күресуге болады ә ондайды естімеппін балалар зорлап жатыр ма иә ә, жетінші ә, сыныптың жігіттері ә, а бірінші класс иә мен естідім е мое ә, мен оны көргем жаңадай. несін ә, жаңалықтардан ба шықты ма Ол ауру деп ойлаймын енді ауру оны айттыр айтып тұр қой жаңа ең басында айтқан әңгімелер ғой бір бізде андай сабақтар болу керек сияқты психологиялық сабақтар бар ғой кәдімгі бөлек психология адам психология, психология сабағына көбірек мән беру керек оқушылар иә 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 дұрыс бізде де бұрында психология сабақ болды ғой yeah. иә психология дегенді бірінші түсіндіріп алу керек сияқты балаға бұрында mm -hmm. психологиядан бір биология өтіп ватқан сияқты бірдемсе отырушы еді негізі психология сабағында одан бөлек прям көп заттарды түсіндіретін сабақтар қосу керек бізде ә мысалға мен бір мектепті көрдім да россияда ә, ол жақта енді байдың балалары да оқиды жаңағыдай тұрмысы төмен балалар да оқиды ыыы ә, сол жақта мысалға мектепте ба, ә, мұғалімдер бар ғой мен в шоке болдым ондай мектеп бар екен. ол кәдімгідей мемлекеттің мектебі кәдімгі мемлекет ашып берген сондай әншейін экспериментальный мектеп ресейде иә yeah. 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 uh -huh. атын ұмытып қалып бірақ короче сол мектепте жаңағыдай мұғалімдер бар ғой ше иә ол мектепте вообще қоңырау болмайды екен мысалға қоңырау болмайды балалардың бәрі өзі кіріп шығады сабаққа еще бір бала кешігіп жатқан жоқ ана жақта түсіріп жүр да шетінен ше бір блогер барып түсіріп жүр шетінен бір бала кешікпейді әңгімеле ана жақта бір бала бүкіл баланың қолында планшет та иә бүкіл, бүкіл еще соны скрытый қылып тексеріп жүр ғой чтобы ана показуха ойнамау үшін скрытый қылып біреу түсіріп жүр короче ше и бір сөзбен айтқан кезде барлығы өзі интернет қолдарында ютуб барлығы тұр анау балаларда ше әр сабаққа барады анау балалар оқиды оқиды кәдімгідей оқып интернеттен сол оқу жайлы іздеп отыр кәдімгі мектеп ана жяқта кәдімгідей там кәдімгідей біздің балалар барып жүрген балалар бар ғой дәл сондай балалар бай балалар емес не емес оқиды и прям умный балалар емес ана жақта кәдімгідей обычный балалар яғни ол жақта таңдау прям андайға мындайға қарап таңдамайды кім оқысы келеді оқиды просто бір сан бар оқушылардың екі мың ба адам оқиды екен және бәрі оқып жүр дейсің ғой иә бостандық беріп қойған и бір сөз айтқан кезде айтқым келіп отықаны ана жерде короче сабақтарды оқытқан кезде ы ә, біздікіндей оқытпайды да ә, ыыы ә, яғни мен айтқым келіп отырған жаңағы зорлық зомбылық неден шығады сол зорлық зомбылық соны яғни балаларды жібереді ғой балаларды бір жаққа жібереді yeah. и балалар ә, ол жаққа жаңа оқуға барудың орнына басқа нәрсе істеп ол зорлық зомбылық болмасын темекі шегу болсын бір жерде бір балаларды ұрып жатады біздің таразда mm -hmm. біреусі бір сабақтан қашып басқа нәрсе істеп жатады яғни сабақпен қызықтыра алмайды да сабаққа барған оларға қиын mm -hmm. сабаққа бару олар үшін прям yeah. деп барады ғой короче сабаққа одан кейін қашады басқа нәрсе істейді түсініп тұрсыз ба, басқа нәрсеге еліктейді сабаққа қызықпайды мен айтқым келіп отырғаны жаңағыдай мектепте егер де жаңағыдай көп жаңағыдай ұрыс төбелес жаңағыдай бірбіреуді пышақтап кету деген болып жатады кішкентай балалар бір бірін пышақтап бі жатады зорлық зомбылық соның барлығы ә, барлығын оданша ә, методикасы бар ғой оқытудың бүкіл Үмі. мектептің яғни общий жаңағы басқаша қылса сабаққа қызықтыру иә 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 баланы сабақта қызықтырып соны басқашаға алып кететін болса тек қана психология емес алып кететін болса осының бәрі азаятын шығар хоть хоть болса азаятын шығар деп иә вот вот сол білім саласын басқа ә, жақпен қарап басқа ә, оқыту несін тапса мүмкін солар иә дұрыс айтасың жаңа өзің айттың ғой кішкентай кезімнен бастап базарда сауда саттықпен айналыстым деп жұмыс істедің кішкентайыңнан бастап ыыы не түрткі болды жастайыңнан жұмыс жасауға ыыы ә... сондай мұқтаждық болды ма отбасыңда иә yeah, бізде енді ы енді, енді ата анамыз менің папам ыыы не болды да қойшы да былай айтқанда mm -hmm. и потом біздің мамаларымыз 2005 мың мен ә, бірінші классқа дейін кәдімгі ауылда тұрып өскенмін кәдімгідей і ә, сиыр сауып там сондай әңгіме ғой бұзау тартып mm -hmm. сөйтіп өскенбіз и потом короче мен папаларым көшіп келген кезде уже жаңағыдай қойларды бәрін сатып осы жақта жұмыс істейміз деп келді и потом келген кезде енді ә, қиын болады ғой енді тек қана сен қой қоймен ғана айналысқансың да yeah, yeah. жаңағыдай мал шаруашылығымен ғана айналысқансың да не жұмыс істейтінін білмейсің мхм mm -hmm. папам биржа істеп кетті мама ананы істеп кетті и потом уже ә, мен бірінші класста келгенмен бір жұмыс істеп бастағаным сол алты жетіден бастап енді бірдемсе істеп бастадық қой соған дейін уже мә андай уже сұрауға ұяласың да енді мамаларың қалай жұмыс істеп жүргенін көресің там уже бесінші алтыншы класста енді кішкене болсын балаға ми кіре бастайды ғой енді там жоқ екен көріп тұрасың да уже прям жоқ та енді иә yeah, иә yeah. қалай айтасың сен мамаңа алып бер деп иә мысалы yeah. и ол кезде енді ренжисің ол кезде балалық ренжу болады елдің мамалары папалар андай андай мындай ол кезде түсінбесең қазір түсінесің енді жоқ болады не істейді енді олар и сөйтіп сол кезде сол ә, там өзім табам деген ой болған шығар басында біз тойларда билейтінбіз тойларда барып сальто істейміз біз жаңағы күреске қатысатынбыз да күресте енді бұл жер жұмсақ сальтоны үйреніп алғанбыз анау мынау сол алтыншы класстарда сонда ең ми қазір есіме түсіп тұрған сол тойларда барып сальто істеп ана мынау біреуден бес жүз мың теңге алып кетесің и былайжи динал, жиналса бір, бір жаз бойы соны істесең мысалы мектеп бітіргеннен кейін уже жаздың соңында сен бүкіл киімің сабаққа не керек бәрін ала аласың да и сөйтіп бір көргеннен кейін уже түсінген шығармыз уже ә өзіңде жұмыс істеуге болады екен ғой депа иә yeah, сөйтіп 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 сү басталып кетті кәдімгідей көмек болыпты ғой иә иә былай айтқан кезде бірақтан ол заттардың барлығы бір ақша көріп бала бастаған адам өзі ақша тауып бастап үйренсе негіз бала бар ғой өзі там еңбекпен тауып бастаса иә уж тоқтай алмайтын сияқты мен қаншама балаларды көрдім сол кезде бізбен жұмыс істеген балалар қазір қазір сол балалар да күшті жұмыс істеп жүр күшті там күшті жұмыс істейді әйтеуір қазір де жақсы ақша табады иә иә сол кезде ақша тауып бастап сол бізбен менің класстастарым бар кейбір жұмыс істеген кәдімгідей ақша табады қазір яғни жастайыңнан жұмыс істеуге сен қарсы емессің балалардың қазіргі жастардың жоқ кішкентай балаларға олай түсіндіруге болмайды жұмыс істеу істеу емес ақша көрсету керек балаларға ақшаны қын. Қын. яғни финансовая көп ә, грамотность үйрету керек та финансовый яғни балаға иә балаға там ә, өзіңнің машинаңды жудыр да мысалы жұмыс істеткің келмесе де машинаңды жудыр да сөйтіп ақша берші анау кәдімгідей уже ақша алу үшін жұмыс істеу керек екенін біледі мотивация yeah, болады иә yeah. и сосын ананы еңбектеніп алғаннан кейін анау балашы оны жаратқанда да күшті жаратады да м әке шешесінең алғанынан көріп тұсі иә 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 иегер қатты жұмыс жұмыс істеткісі келмей баратса ата аналар бірдемсе задача бер да соған қызықтыру керек yeah, ақшаға да? қызықтырып үйрету керек кішкентай отбасың жайлы сұрап жатырмын қанша жаста әке шешең менің ә, папам 75, бес мамам жетпіс жетінші жылғы қанша жаста папам қырық мамам қырық бесте мам, папам қырық алтыда ғой бірақ жас екен иә иә қазір қайда тұрады отбасың таразда тұрады қазір ағаң да жоқ ағам менің үйімде тұрады екеуміз тұрамыз Аға. мен ағам жібермеймін ағам мен ағаммен өмір бақи өскенбіз ғой яғни ыы даниялға кейде қарайтын сен ағаң ғой кеде стористерде иә иә былайдан ұстап қарайы ма шын қарай ма әлде видео шы араы жоқ вообще қарамайды ол менің ағам үйде тұрмайды ол ол короче мен ұйықтайын деп жатқан кезде үйде жоқ болады ол ұйқыдан тұрсам ұйықтап жатады короче вот сондай ол қаншада қазір ағам 97 жетінші жылы менен бір жас үлкен жиырма бест мен оны ешқайда жібермеймін деп жатырсың үйленіп кетсе ше сол үйленген кезде ғана жіберемін мен біз ағам екеуміз қатты жақын өстік короче жұмыс десе де, істесе де не істесек те бір бір мысалы диск саттым дедім ғой ағам екеуміз диск сатамыз тек екеуміз сұрамыз ол мен қасыма үйден не пісіріп әлып келетін кукуруза бар ғой кәдімгідей yeah. сондай пісіріп алып келеді үйден қойып қояды екеуміз сатамыз бір зат сатамыз да тек екеуміз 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 Ө, сол мен блогерлікті бастаған кезде ол кореяға кетіп қалды екі жылға жұмыс істеуге ол кезде мен блогер енді бастап ватқанмын ол блогер боламын ба блогер деген ат та жоқ еді сосын мен блогер болып нормальный болған кезде шақырып алды содан бері қазір екі жыл болды ә? yeah, ә, өте жақынсыңдар иә иә біз айырылмайтын адамдармыз ғой короче дари қарсы болған жоқ па басында ағамен бірге тұрамыз деген кезде жоқ мен дари дари сразу айттым мен жаңаы ағамызбен тілек таразда просто таразда тұрады қазір таразда шүкір жаңа мама папамызға үй алып бердік машинасын алып бердік ремонт короче бәрі шүкір бірақ таразда мен ағам не істейді мына жақта да кәдімгі жұмыстары бар өздерінің істеп жүрген таразда не істейді ал сен алматыда сен туған інісі бар да и басқа үйде тұрып жатса мен үшін андай біртүрлі ол бір ақ жас қой жарайды үлкен ағам болса мен жаңағы бес жас там ағам болса ыыі ә, бөлек тұрады мен жаңағыдай мысалғы қараң менің досым болса да мысалға да мен сразу достарым келсе мен үйге шақырам мысалға да и ағамда сол сияқты да ойымыз бір жұмысымыз бір көп нәрсе бірге иә и ағам мен қасымда тұрған бізге керісінше өте ыңғайлы там бірге жүреміз күнде күлкі біз дари үшеуміз ғана тұрамыз ғой дари үгін. мен ақтілек болды иә yeah, даниялды сан санамаа үшеуміз ғана ғой ға болды мхм бізге күшті қызықты дейсің ғой иә иә үйде ішіңіз пыспайды хм ата анаңмен қарым қатынастарың қалай сырыңмен бөлісесің ба ол кісілермен иә өмір біз мен мамамен өмір сөйлесіп да айтып былай болады былай болады сол құдай қаласа ағам үйленсе і осы жақтан алматыдан сол ыыы ағама үй алып беріп үлкен үй дейсің ғой иә үлкен үй алып сол жақтан барлығымыз қосылып көшіріп аласыз иә көшіріп аламыз олар дайын ба иә смело ыыы құдай қаласа үйленсе ғана болды деп тұр ақтілек үйленбей жүр ә кеше айып жатқан шығар ақтілек тезірек үйлен деп иә yeah, айтады кәдімгідей күтіп жүр 25-ке келді уже үйленсе жиырма беске келді уже демей қойшы жоқ не деуші еді а то ә, бағана айтқандай ғой үйленіп кішкене андай қыдырмай адам болып жұмыс істесе екен деп тұр ол үйленген там бір демседен қалып кетпейді жаңағы отыз жаста да қырық жаста да үйленсе де әйтеуір болады ғой просто көп қыдырады да короче қыдырмай айтып тұрмын ғой аза азаңда ұйықтап жатады бір үш төртке дейін кешке кетеді қайтып короче вот сөйтіп жүреді да көп қыдырады бірақ қызы жоқ қызы жоқ вообще достармен қыдырады оның еще мен ағамның ағама реклама жасайыншы қыздар менің ағамда қыз өмірде болмаған өмірде қанша өмір. жаста дедің аға жиырма бесте жиырма бесте дейсің ба негізі болады бойы ұзын ба бі? бойы бірде сексеннен асады вроде симпатичный түрін көрсем качек ол спортсмен ну жиырма бес ладно меннен төрт ақ жас кішкентай екен нормальный қалай жақсы ма бла болады болады если что айтайын дариком бәрі бізге тұрамыз дейсің ғой ой еба біз үйді қомаратын шығармыз бар екеуі мә қуат сені аға ақтілек көріп отырады ғой айтпақшы мен кішкене майысып отырайыншы былай маған айтпайсың ба бас бос деп десеалмай қалыпды жеңге қалай бола ма жеңге дееннеше не істейміз жоқ нормально болады давай жеңшеіп сөйле маған с уважением менмен ана еркелетіп ерке бала дей берсеңіз болады енді ерке бала ау қызық қыза түсті эфир ура десең жарайды енді қалжың барлығы қалжың дол қалай еді каждый каждой шутке есть доля правды иә мен деп кететін шығар ойбай майықан маған с жеңем болсаңыз күшті ғой ой үйде қызық қой бізге веселый адамдар керек үйде ше үйде біз хаха күні түні ха біздің үймен сондай адаммын мен сондай жақсы көремін негізінде өзім қатты позитивый адам болғандықтан күліп жүргенді жақсы көремін деп өзіме реклама жасап жаңа айтып жатсың ғой әке шешемізге көлік алып бердік ы таразда үй салып бердік деп үй алдық анау кәдімгі квартира ғой салған жоқпыз иәүй сатып алдыңдар аха әкеңнің көлігін өртеп жібергенің рас па неге өртедің әкең оны білді ме реакциясы қандай болды былай болды ол бір литвин дегенді литвинді білемін әрине иә литвин машинасын өртеп еді ғой иә иә и содан кейін мен сол кезде как раз жаңа өзіме мерседес сатып алған едім неден мхм сөйттім да короче ал менің папамда бұрынғы сексен тоғызыншы жылғы мерс бар иә былай айтқан кезде хайп үшін өртеп жібердім ғой папаға звондадым папа мэрсіңіз қалай болып жатыр дедім сосын айтты ей тұр үйде әйтеуір бұзылып қалған бұзылып тұр әйтеуір жүріп былай жүрмейді жүргенде былай былай енді жүрсе бұзылайын деп тұр деген сияқты енді өзі жүрме ұзақ жолға шықпайды еді иә иә сексен тоғызыншы жылғы машина ғой короче и короче папаға айттым давай өртеп жіберейік соны содан кейін бір машина әйтеуір алып бере саламын ғой әйтеуір енді басында енді мынандай күшті машина алып бермеймін енді дедім сөйтіп атың айттың ескерттің сосын айтты давай кел давай өртейміз да өртейік папа да ха ха содан кейін бардым короче папа ыыы папаң күшті екен иә өртесек өртейік деген ой өзіне де жаңа машина керек болып тұр ғой просто алып беремін деп одан кейін вообще қызық болды машина жайлы ат сөйіп содан кейін короче папаға айттым шықтық өртедік оны сосын бәрын бәрі күшті болды короче просмотрлар да күшті бол, жаң, болды жаңағы ойлағанымыздай болды бір сөз айтқанда сөйтемін да короче оны ноябрьлерде ма өртегемн сөйтемін да короче мен үйленемн үйленіп үні, жаңағы ойлап жүрдім жаң, ғой содан кейін ә, і үйленуге енді мен ііі ә, жаңа айтқандай ғой короче ақшаны былай да былай да шашып жүрдім ғой сөйттім да үйленуге қарасам ақша жоқ екен үйленуге ақшам бітіп қалыпты сөйтіп бір ай бойы жұмыс істедім да сөйттім ііі жаңағыүй тойымды істеп тастадым сосын папа бір ай күтті одан кейін жаңағыдай қарыздарым бар дедім ғой қарыздарым құтылдым одан кейін қашан өртейсің деп жүрді ма жоқ өртеп жіберіп қойыпты машина жоқ қой уже папада содан кейін қарыздарым құтылдым да одан кейін үй алатын болдым папаға айттым папа үйімді алып алайын алып беремін бір машина чуть қалды міне өзі бір екі айда үй аламын өзі жинап қойған ақшам бар болды дедім үй алдым үй алғаннан кейін балам туылады сол моментте корочесөйіпиә сөйтіп осы жақында неде алып бердім как раз осы декабрьде үйді де алып бердім и папама ыыы қандай көлік алдым ауди а новый Вау! новый емес енді Не сотожақсы несі несі короче короче бір сөз айтқан кезде жаман емес ә, сол декабрьде үй алып бердік үй бергенде бұрынғы үйін саттық соған қостық та жаңағыдай ремонт жасады содан кейін папаға сөйтіп сөйтсіп зорға бір жарым екі жыл екі жыл екен ғой е мое екі жыл өткеннен кейін бір ақ алып бердім ғой почти жыл бойы әкең көліксіз жүрді иә қиналып қалған жоқ па жоқ бір жарым екі жыл иә қиналып қалған жоқ нормально қазір ризасің ғо аудиға а жоқ бір жарым жыл екен иә иә қазір риза деген кезде енді новый тайота алып бер деп жүр ғой енді оған да жетеміз құдай қаласа иә міндетті түрде енді сен кенжесі болған соң саған көп көңіл бөлінген шығар көңіл. еркелетті ма сені Еркелет жоқ ондай бізде еркелету деген жоқ болды короче бізде үйде ондай кенже үлкен деген жоқ болды әркімнің өз тірлігі короче әркім өзі күн көріп жүрді ғой сол кезде біз мен он бірінші классқа дейін бізде короче былай айтқан кезде біз сол он бірінші классқа дейін не болып жүрдік қиын состояниеде жүрдік мен он бірді бітіргенше жаңағ үйдегілер де аяққа тұруға тырысып бәрі сондай болып жүрді он бір бітіргеннен кейін маманым маманда жұмыс жүріп кетті жаңағы өзінің былай былай ақтілек кореяға барып былай былай ақша тауып ы не істеп кетті мен блогер болып кеттім бір момент құдай жаңағыдай беріп жіберді бізге негізі айтқанда сол сол ыыы ә, 2005 -те көшіп келдік екі мың мен неге не істедім ә, мектеп оқу бітірдім сол 10 жыл өте қиын момент болды біздің отбасыда қиын прям үйде там не короче көп нәрселерден өттік жағдай. и сол бір моментте сол сол ақшалай жағынан ғой иә ақшалай жағынан и бір моментте жақсы бола бастады уже мама ә, жаңағыдай манты сатып жүріп мен манты сататын түнде сафият деген ненің ортасында манты сатып жүріп бір квартира сатып алды ол өзіміздің квартира бар еді и бөлек бір квартира сатып алды өзі түйеді иә түнде иә жоқ бәріміз біз түйіп беріп отырамыз ғой бәріміз түнімен түйеміз не істейміз сөйтеміз де жібереміз мама манты сатып жүріп сөйтіп бір квартира алды жаңағыдай қаншама үш жыл ма төрт жыл манты сатып жүріп қандай еңбек дейсің ғой сөйтіп ағам кореяға кетті де ағам бүйтіп бүйтіп ақша жіберіп жүріп сөйтіп тағы да ақша қосып тағы бір квартира сатып алды мама бір бөлмелі сөйтті да оны кәдімгідей ол жұмыс екен квартира сатып алып посуточно там береді ғой иә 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 сондай жұмыс істеп кетті да и а қазір соны үлкейтіп сондай жұмыс істеп жатыр да и короче квартиралармен айналысып кетті мама өзінің квартираларын и кәдімгі күшті болып кетті өзі и ақтілек жаңағыдай күшті жақсы оборот жаңағыдай кореяда жақсы сөйлейді ғой енді былай былай ақшасын жинап келді ақтілек легально жұмыс істеді жоқ кәдімгідей тығылып оны ұстап алып қайтып келген кезде он төрт күн сол жақтың сизосында отырып мен ақша oh. жіберіп сол жақтан самолетына төлеп сөйтіп шығарып сөйтіп шығарып алып келдік иә короче нелегально жүреді ояқта жақта mm -hmm. көп қазақ ояқта жақта мыңдай қазақ бар екен Mm -hmm. короче барлығы сөйтіп барады жаңағы ә, қыдыру турист ретінде кейін қалып қалады сөйтіп yeah. қалады yeah? иә mm -hmm. сөйтіп сол жақта ақтілек те нормальный болып қазір келіп тфәй тфәй әйтеуір өзінің тірліктерімен айналып жүр mm -hmm. сөйтіп короче бір сыба айтқан кезде құдай бір бір моментте бір былайынан тұрып мен былай ойлап қарасам кәдімгі аяқтан бір форчкадан бергендей моментте тұрып біз барлығымыз өзіміз сабыр ұстадыңдар ғой өйткені иә иә қатты yeah. не болған жоқ енді бірақтан өкінбей шүкір әйтеуір ә, құдай барлығын енді мен арқылы да беріп жатыр мама өзінің жұмыстары ағам өз жұмыстары әйтеуір тфә тифа иә ниет таза ең бастысы тамаша сендердің отбасыларыңда қандай құндылықтар маңызды ә, бізде отбасыда ә ондай құндылықтар дейтін жоқ принципте қындылық? ә, бізде вообще құндылықтар жоқ дейсің ғой біздің отбасы короче басқаша отбасы былай айтқан кезде ше бізде бізде короче әркім өзімен өзі жүрсе болды әркім еш бір біріне проблема создавать етпесе болды hmm. мысалға менің мамам там ә, үйде там келін ұстаймын деген неде жоқ там принципте ше mm мхм -hmm. өзің біліңдер қалай ыңғайлы қалай комфортно солайына менің мамам жас жаңа қырық бесте былай айтқанда өзің тірлігін істеп короче. Mm -hmm. мамам... екеуінің қарым қатынасы қалай ә, дария екеуінің қарым қатынасы ә, қалай айтсам екен былай айтқан кезде тек қана көргенде сөйлеседі былайынан телефонмен ватсаппен сөйлеспейді біздің дария екеуі қатты жақын емес дейсің ғой иә қатты жақын емес әркім өзі түсірілген енді білмеймін жақындатқым да келмейді ана болады ғой бір біріне күнде несе просто дари алматыда кім мама таразда көп сөйлесе бермейді маманың өз жұмысы бар дари өзі ж жүбереді жү жү әйтеуір ватсаппен бір екі рет сөйлесіп қояды әйтеуір бірде анау мынау бірақтан былайынан андай күнде не істепватсыңдар қалайсыңдар анау мынау дым жоқ ондай ондай жоқ иә немересін күнде историядан да көреді видеосын жібере саламыз жібер деген кезде былай немерелерін көрді ғой бірақ та иә ай сайын да барамын ай сайын деп айтпаймын енді былай барып келіп жүреміз ғой немерелеріне де несі жоқ деп айтып қаламын ғойдеп керісінше вот немере десе мама папа да ыстық болады мен қаншама жыл алматыда жаңағыдай үйленбей тұрып екі жылдай алматыда тұрдым ба сол кезде бір рет алматыға келмеген қазір үш ай сайын қанша рет алматыға келеді біз барамыз короче сондай ғой әшейін просто көреді да кетеді просто немере деген ол мен в шоке болдым өліп отқандай мә андай болады қалай түсіндірсем екен мен мамамды иә өмірде ондай папа мен маманы өмірде ондай маған көз қарасын көрмеген маған үйтіп, жақсы көріп қараған көрмеген Аң... Мен папам соңғы ақшасына мен бір таразға барсам соңғы а, енді папаларда білесіз ғой ақша сұсамайды мамаларға беріп қояды не болса да мамағаып қояды мен де сондай болып мен дариға беріп қоямын қазір ақшаны жаратып жіберемн ба білмеймін дари тұрады болды и короче папам мысалға сондай да бүкіл ақшасына соңғы ақшасына қанша бар әйтеуір мынандай машинка бәрін алып келген ғой егеш ші жаңағыдай таразға келген сайын мен өмірде папам маған бірдемсе алп бермеген ғой <laughs> ал анау бәрін алып келеді бүкіл не керек не жейсің чуть ауырып қалды деп сториске сал сразу боқтап звондайды папам сен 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 жынсың ба анау мынау не үшін жүрсің қарамай бірдемсе сразу бірдемсе видеосын жібересің бетін тырнап ала ма боқтап звандайсың немере деген сондай болады иә да ыстық болады иәде де сол солай е. тура солай От сол. ә, енді і ә, кішкене жеке өміріңе қарай ойыссақ қаттырақ mm -hmm. ә, үйленбей тұрып ә, қандай қызға үйленемін деп ойладың тіпті ыыы ә, бір оқиғаны айтып берейін сен үйленуге дайындалып беташар болайын деп жатқан жерден отмена болды дедің Ұғы. осы жайлы толығырақ айтып берші енді бізде былай болды енді ыыы астанада жүрген кезде болды ол кезде иә оны қалай айтамын дари көріп ойбай дее дари біледі ғой енді сен мысалы өзің парашаңда ыыы сол қызбен видео ма фотоны әлі өшірген жоқсың ба иә иә жоқ ол ол қызбен емес негізі не ол сіз басқаша түсінгенсіздер ау деймін ол қыз ойбай бе... а ол вообще басқа қыз ба иә ол басқа қыз бірақ ол да жаңағы ол видеода түсіп жүрген қыз ол енді балалықпен жүрген қыз ғой аха яғни ол басқа қыз мхм былай айтайыншы менің даридің алдындағы болған мен бір екі қыз болды былай айтқанда бірақтан ол кезде мен бала болдым былай айтқанда таза бала мен өзім даримен танысқан 21 бір жастамын ойлаңызшы оның алдында бір жыл бұрын ыыы соңғы қызым сол кезде оған жиырма жас ал оның алдынғылары уже түсініп тұрсыз ғой былай айтқан кезде менде бір і ә, екі рет былай айтқан кезде былай ойбай деп серьезный иә yeah, серьезный болды сондай отношенияларымыз бірақтан бала кез ол кезде уже баламын прям ең бірінші ыыы мына соңғы жаңағы баламын деп жатырсың 19-20 жас иә он тоғыз жас ол кезде сол ол бала емес енді үйленемін деп 19 тоғыз жастағы мен үшін 19 тоғыз бір бала үйленіп отса е мынау бала ғой деп айтатын едім иә айтасың ба жақсы ал енді қызбен жүріп жүрсең енді бала емес иә сол кезде енді астанада жүрген кезде бір қызымыз болды сөйтіп короче үйленемін деп мә мен шындым ғой енді баласың ғой енді мамаға үйленемін деймін туысқандарыма үйленемін деймін короче білмеймін не үшін айтып жүргенімді сөйтем сосын мама звондап шоке жарайды енді дейді короче үйлен деп иә да? қашан келесіңдер осы и сөйтіп билет аламын мен билет алам неге іыы ә, пойызға таразға қарайша билет алып қойғамын сөйтіп болды мен түсіремін сразу күтіп аласыздар деп мамалар дайындалып сөйтіп отырады да і и қыз да түсінді ау деймін мен жынды екенімді ше сөйтіп ей жоқ мен бармайтын болдым дейді маған шы бармаймын мен шымкентке барайын сөйлесейін мен ата аналарым ол шымкенттің қызы болды сөйлесейін деді содан кейін шешеміз әйтпесе былайынан болмайды деді енді қыздар бәрібір ақылды ғой ол да менімен жас болды ол да тоқсан сегіз алды әке шешенің ңлі мә сол қыз құтқарып қалды мені негізі айтқан кездеші бізде андай бір серьезный отношение болмады бірақ былай былай сөйлесіп жүріп содан мен өзім бір тупить етіп бір енді жұмыс істеп жүргемін ол кезде бір жақсы жұмыс істеп жүргемін өзімнің жаңағы овощнойым болатын жақсы жүріп жатқан енді үйленіп алмаймын ба деген ой келіп кетіп қалды ма менде сондай болды сөйтіп вот сондай болған одан кейін ол қыз ойға салды кетті одан кейін ол қыз болмайтын болды сонымен жабылып кетті солайынан сен сол қызды иә алматыға әкеліп алдың жоқаыда одан кейін ол мен қызды. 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 сол қыздын содан кейін все хорошо болды жақсы мен өз жолым сенің өз жолың деп сөйтіп шешіп кетті иә содан кейін мынау видеоларымда жүрген қызды айтып отырсыз ба ол қыз енді видео ол да сол балалық болып короче енде бәрі балалық екен иә енді ол кезде шынымен мен мен айтайын ба бір жыл бұрын мен бала болдым деп айта аламын былай айтқан кезде бір жыл бұрынғы дархан қазіргі дарханмен ойы басқаша hmm. яғни бір жылдың өзі бір жыл бұрынның өзі мен бала санаймын өзімді қара сен сол қызды алматыға 16 жасында алып келіп алған кезде оның әке қарсы болған жоқ па қарсы болды мен енді айттым да жүрсең жүр жүрмесең қал ол өзің шеш енді әке шешеңмен дедім сөйтіп шешіп келді ғой әйтеуір жаңа парақшаңда өшірілмеген иә оны дариға қалай қарайды жоқ оған әңгіме де болған жоқ енді мен ол жерде андай видео мысалы қазір мысалға да енді құдай сақтасын мысалға да енді мен ол видеолар мен махаббат видеолар емес ол мен еңбекте, мен өзімнің жаңағы мидағы ә, ойымдағы ойымдағы жаңағыдай өзім сценарий жазып сол видеолар түсірдім ғой яғни біз махаббат болып ә, біз махаббатымызды көрсетіп яғни семейный контент емес еді оны Үм -үм. ол кәдімгі менің там видеоларым ғой яғни вайндар яғни бір сценарий жазылған бір мағына беретін яғни ол біз там мен мынау қызбен мынандаймын деген сөздер емес та сол үшін ол видеоларды удалить етпедім да яғни менің жаңағыдай бұл еңбектерім депші кейбір ұнайтын видеоларды сөйтіп қалдырып қойдым еңбегім ғой менің бұл деп яғни күшті мағына беретін видеоларды қалдырып қойдым сен үйленгеннен кейін ол кітапшасында сендердің қарым қатынастарың жайлы айтқан екен сен тыңдадың ба и не деді жоқ тыңдаған жоқпын дари тыңдап шыққан тыңдап шықтың баа дарри прикол жасайдыа не деп мен не дейді ол қыз айтады короче біз енді мен іі екеуміз жаңағыдай не істеген кезде і айырылысқан кезде былай айтқан кезде екеуміз айырылысқан кезде мен ол қызды бір неге апарып тастағанмын ғой жаңағыдай өзім енді біз бір үйге барып тұрдық қой алматыға келген кезде сол бір айдан кейін уе ұрысп қалды да бір айдан кейін кететін болды ол содан кейін мен айттым да қай жаққа апарып тастайын там енді сумкалар бар ғой енді жалко ғой бәрібір қай жаққа апарып тастайын дедім да сосын ол айтты мынандай жерге апарып таста деп сосын бір жкға апарып тастадым н бір достарына сөйтіп соны жылап айтқан ғой енді соны маған өмір по приколу мен бірдемсенің алдында жылап тұрдым деп соны короче айтады сол прикол ұстапшеи иә дари короче мені гнабить етеді ғой прикол ұстайды сол сол үшін короче сол сол әңгіме мен үшін бар ғой жаман ауыр тема андай бір прикол ұстайтын тема да бәрі андай достарын бәрі прикол ұстайды бар ғой сол дей, сол <Playstation> сен өзің жынданған жоқсың ба аудиокітапшасын шығарған кезде ол мен оны естіген жоқпын бірақ жынданған жоқпын несінн ренжіген жоқсың ба енді бұл біздің жеке қарым қатынасымыз ғой не үшін айтты жоқ қалай айтсам екен мен просто ыыы ә, ә, қалай айтсам екен қатты бір серьезный мен үшін отношение болған жоқ та бір сөз айтқан кезде сол нсаған ауыр ииен жоқ мен керісінше андай как будто андай забавно дейсің ғой типашы деп күлесің ғой сондай болып көрінді маған мен қатты бірақ ол қызға забавно болған жоқ сияқты жоқ былай айтқан кезде біздің отношенияны айтып ватқан жоқпын айырылысқаннан кейін жаңағыны шығарғаны жаңағыдай одан кейін ол хайп ұстағысы келген сонымен енді ол кезде ол он бес он алтыда болды енді былай айтқан кезде ол үшін жаңа айтыптұсың деп жылады деп иә иә яғни араларында бір сен тастап кеттің ба оны... жоқ ол, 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 ол қыз өзі кетемін кетемін мен а, деді содан кейін ол бір сөзбен айтқан кезде енді ол қыз сіз 15 бес он кезіңізді бір ғашық болған кезіңізді есіңізге түсіріңізі ол иә бар yeah ол қызға сондай болды ол ше ал мен уже қазір ұмытып қалдым даже иә yeah, кім екенін ал ол кезде мен уже жарайды жас бала болғанымен уже мен кішкене быай серьезный тірліктермен айналысып жүрдім уже ше кішкене басқанша мен... ойлап и потом тез есейіп кеттім ғой иә сол ол кезде жаңағыдай бала бала деп айтамын енді өзімді бала болдым деп бірақтан ы жұмысым жаңағы істеп жүрген нәрселерім көп нәрсе басқа нәрселерді ойлап жүрдім и маған көп қызға көңіл бөле алмадым ол кезде былай айтқан кезде мхм hmm. жаңа жүруін жүресің там жүріп жүрмен бірақтан анау мынау проблемалар болатын болса мен басымды ауыртқым келмейтін қазір де сондай мен үйдің тірліктеріне басқа тірліктерге басымды ауыртқым келмейді мхм mm өзім -hmm. жұмысым менің соға, көп көбінесе көп ойым соған бөлгім келеді да сол кезде сондай болды миым кетті да бір ай кетті ғой короче кетемін деді жарайды болды ешқандай жаптыңдар иә жаптыңпты біз де қазір ол тақырыпты жабайық екеуміз жабайық енді үйе? тек қана <рес> дари туралы сөйлесеміз о дариға махаббатым жайлы ма о менің царицам менің көзімнің қарашығы жайлы <рес> менің ііы ә... клеопатрам ә... ғой былай айтқан кезде қалай керемет айтайықшы ал бастайық па айтатын нәрсе көп сияқты ғой ой ол кісіні қалай күшті иә күйеуі қалай мінекей айтып отыр жары жайлы өте тамаша өзім риза болып отырмын саған енді дариға туралы сұрақ қалай таныстыңдар артынан өте көп уақыт жүгіріпсің ол саған қа, ә, қарамай жүрдің деді көңілін қалай таптың ол жаңа анау екі мың мен қарағандыда да жұмыс істедім 2017 мың он жеті астанаға дейін бір сөзбен айтқан жұмыс істеген кезде сол кезде мен инстаграмға қызыға бастаған уақытым примерно 2017 мың он жеті он алтының орталары бастағанмын сол кезде Дариді ә, дариды көретінмін мен, менің сол қарағанда тұратын жерім даридың кар, дари каргуда оқыған і ә, барлығымыз мен отызыншы микрорайонде тұратынмын дари каргуде оқиды көп жастар бір катокқа жиналады сол кезде дариды көремін инстаграмнан көремін бірақ жазуға мен не істемеймін ә, бармайды иә мен базарда жұмыс істеп жүремін ол шубамен бүйтіп жүреді ғой короче аандай болады ғой анау очки киіп алып кочеуба і басы ашық машинамен машина жоқ енді бірақ та енді уже короче бір қызға жазуға қорқасың ғой уже мынау бәрі ответқа сол кезде көріп бірақ жазған жоқпын одан кейін уже екі мың жиырмаларда мен қаншама видеоларын көріп жүрдім ол өлең айтатын кавер түсіретін иә сөйтіп көріп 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 жүрдім да и одан кейін мен өсе бастадым ғой мен а машина алдым менде миллион подписчик болды миллион болған жоқ ол кезде бір бес жүз мың ба подписчик болды машинам бар икс е сосын көріп жүрдім да е мына болды сындырамын болды деймін ғой корочеяни бұл жерде саған тек қана ақша керек болды ғой енді ақша ендиә өзіңе сенімдісің ғой самооценка беріп тұр короче любой қыз қарайды деген ой болды сөйтемін мына историясына ответ беремін ғой ответ бермейді ғой маған емае не деп жаздың бірінші бір бір сторисіне ұмытып қалдым уже бір кішкентай сөз жазып жіберемін да енді ответ береді қазір танысып кетемін деген ой ғой короче оқиы просмотренны о иә онда бір он мың ба жиырма ақ мың подписчик ол кезде менде мен сол кездерде бес жүз мың ба подписчик бар ол кезде гиф деген жоқ сол кезде мен короче өзінше болып жазамын жазбайды анау емае бір бір екі айында ма жазбай кетті бір сөз айтқан кезде сөйтті да одан кейін короче мен жүре бердім енді сөйтті де баха пупер деген бар ғой өзімің баха пупер сөйтсем соған подписанный ғой сөйтемін да короче баха айтамын сен мені таныстыршы мынау деймін короче баха хорошо дейді да короче ше и дәл сол таныстыршы деген күні мен прямой эфирге кірем прямо прямой эфирде короче менің алдымда кірген кезде дари кіріп кеткен екен бахамен отырмын прямой эфир баха прямойға кіреді мен баханың прямойына кіремін и баха мені қосады и короче мен білген жоқпын сол жақта дарийдің отықанын и тұрамын да ыыы ә, баха жаңағы қыз че не болды деймін ғой таныстыратын болдың ба дейді ә, болдың ба деймін и содан кейін кім дари корм ба дейді ғой ол маған ашып короче е ол менің қызым дейді еще е мен ол менің қызым ғой саған жаңа айту айтпадым анау мынау деп мен біртүрлі болып сеніп енді а бірдемсе деп күліп күліп сөйтіп шығып кеттім короче сөйтіп дарикке кіріп қалсам дари маған мен баханың қызы емеспін деп жазып тұр ғой короче содан кейін яғни сағандай ой кетіп тұр ғой кшкен мен ұялып сөйтсем кро кейін айтып ватыр дари типа мен ұялып қалғанмын ғой дари дари орын ба деп айтқан кезде ұялып кеттім мен андай көтімді ашып тұр ғой короче ұялып кеттім содан кейін ііі дари мен анау мынау деп сөйлесі сол күні сөйлесіп телефон нөмірін алдым кәдімгідей екі ай бойы телефонмен күніне бес сағаттан сөйлесетінбіз ғой неше не түрлі короче дари маған қызық едін мен аған, қияли болдым да ол кездеші дари мен андай ашты да короче пап приколдар айтып короче басқа адам қылып жіберді сол әшейін телефонмен сөйлесіп сосын екі айда сол қарағанды жатқан ол кезде сосын екі айдан кейін алматыға келді мхм өзі әлде сен үшін ба жоқ ол жақта жұмыс істейтін ғой негізі просто қарағанда екі ай жатқан сөйтіп алматыға келді күтіп алдым сөйтіп күшті сөйлесіп сөйтіп жүріп солай басталды ғой короче бәрі мхм қанша жүрдіңдер екеуің біз ба тоғыз ай ма жүрдік қой мен үш айдан кейін а қазір точносын айтамын төрт айдан кейін мамасымен таныстым ғой төрт айдан кейін мен үйленемін деп айттым мамасымен таныстым солк сол төрт айдан кейін үйленемі дегенде рұқсат бермеді бірақтан ыыы сол сентябрьлерде таныстым мамасымен сентябрьде танысқан кезде айтқам типа ноябрьдың он бірі деп мен уже қойып қойған едім нені а жоқ сентябрьден қандай октябрь ма сентябрь октябрь иә yeah, октябрьдің он бірі менде той болады анау мынау деп айттым мамасы рұқсат бермеді неге мен ен кішкентай алдына кішкентай бөйтіп сүмірейіп біреу келіп тұр ғой ойланшы танымайды блогер деген не екенін білмейд там жұмыс істейсің ба десем блогер деп айтпаймын жоқ жұмыс істемеймін деп айтып жатырмын не nee, қандай оқу оқыдың дейді оқымаған ір серьезный адам ретінде иә қабылдамады ғой иә содан кейін ә, мамасы жаңағыдай енді конечно өзінің қызын қалай сен жұмыс істемейтін оқуға маған кіп кішкентай өзі бір балаға бергісі келеді сосын ей қойыңдар деді жаңағыдай сосын мамасы жоқ анау мынау деді сосын мен айттым мен дариға біз бәрібір үйленеміз дедім да бір ай бір жарым екі ай өткеннен кейін мен дариға предложение ешкімге айтқан жоқпын мен предложение жасадым ертесіне мама мамаңды ертең шақыр дедім алматыға мен мама папаларым келе жатыр уже алматыға ешкім білген жоқ мен предложение жасайтынымдн мама папаға айттым ертең келесіздер әпкемді шақырттым ертең келіңіздер и сосын айттым де бермеймін деп айтатын болса алып қашамыз деп айтыңыздар дедім мен әпкем бар папамның әпкесі өзі шустрый әлә деп сөйлеп қойған деп, деп айтып отыр біздің баламыз деп айтты қатты ғашық болып тұрсың ғой дәр иә мен уже уже ол кезде болды үйленгім келіп прям дайын екенімді сезіп тұрдым да прям дайынмын менде бәрі бар иә ешнәрсе кедергі емес не үшін үйленбеймін мен еще мысалы андай болады ғой прям андай жек көремін да мен қыздармен жүріп жүресің біресе ұрсасың там біресе қосыласың сөйтіп ұрысып ше мм жек көремін ұрысып қаласың содан кейін бір 15 күн өзінше ренжіп жүреді одан қайтып қосылып кетеді деген сияқты шы иә иә сондай жек көремін да сөйтіп жүргенше оны үйленіп алған и мен дариға да сенімді болдым маған прям андай қатын болатын қыз ғой корое кәдімгідей соны сө бәріне сенімді болдым сол шүкір қазір мә басқа қызға үйленсем қалай болатынын білмеймін дариге үйленгеніме ризасың иә yeah, күніге короче шүкіршілігім тілеп арасында ораза ұстап қойып жүрмін ғой молодец оның қандай қасиеті ұнайды саған даридің даридың ба қалай айтсам екен дари өзгеше адам ба, дарейді. ғой дари да даридың қасында проблемаңды ұмытасың ғой короче неше түрлі проблема болды қандай проблемалардан короче і спокойно шығып ғой қалай айтсам екен ол проблеманы проблема деп қарамайды дари короче ше м да короче негатив жоқ иә и, да? и потом мысалы мен шаршап бірдемсе істеп отырам, и маған күшті ол психолог қой анау короче вот сондай жағынан жақсы ал мінезін бәріңіз білесіздер ғой қандай вообщеыс ұрыс үрс үрс деген жоқ дарибен ұрыспағанбыз дари маған ұрыспаған сен не үшін нандайсың деп айтпаған мысалға өмірде маған ұрыспаған екі жыл өтті екі жылдан аэропортта ғана гүл сұрады дейсің ғой иә солайынан сұрамаса маған не үшін демесе былайынан өмірде ұрыспаған еркелеп иә иә мхм күйеуге шығу туралы ұсынысты сен веторетте жасадың қайдан келді ондай ой қанша күн дайындалдың мен ба бір күнде деп айта алмаймын короче даридың туған күні 17 жетісі ғой иә yeah. он жетінші он жетінші ноябрь он uh жетінші -huh. <глес> ноябрь он алтысы күні кешкі тоғызда иә yeah? кешкі тоғызда он алтысы күні түнгі он алтысы күні уже он екіден кейін yeah? туған күні мен баруым керекпін ғой иә и мен айтамын да короче подаркамды алып қойғанмын да и ә, айтамын предложение ә, ертең жасап жіберсем қалай болады деймін біреу бір досым айтам болады дейді короче сосын мен бір сондай өшең немен айналысатын кісі бар сондай там ұйымдастырушы любой затты ұйымдастырып береді звондаймын да тоғызда бір жерге кездесуге шақырамын тоғызда келет вертолетпен жасса мен айтып қоямын ғой ойланып келе берсін не жазса болады предложениеге айтады мен вертолетпен сөйлесіп қойдым вертолетпен келесің күтіп алады осы бәрін айтып береді сразу ше соны жасайсың ба дейді жасаймын деймін короче болды деймін сол кезде шешілді да он жеті он алтысы күні түнгі он құттықтадық ертесіне айттым мен і ә, түскі он екіде мен сені бір жерге алып кетемін бір подаркім бар күшті туған күніңе орай деймін апардып сөйтіп жасап жіберді короче сол күні шешіліп кетті бә өзі шок болды ма өзі күткен жоқ Ө, күткен жоқ дегенде мен негізі айтқан кезде үйленеміз деп айтып жүрдік қой үйлен ол давай давай деп жүрді бірақ предложениені күтіп жүрді уже предложение жасайтыныды дайын болды деп айтсақ болады иә ол жерге сенің әріптестерің келді иә блогерлер иә барлығы келдік барлығы жиналды күшті өтті енді мә мен шоке болып жүрдім андай бар ғой предложение жасап не дерімді білмей күнде достарыммен кездесіп жүрген достарыма сөйлей алмай қобалып жүрдім білмеймін әрине енді бұл қадам ғой иә короче сөйтіп бірақ қызық өтті короче өте, өте ы ә, енді бағана бір сөзіңде айтып қалдың ғой мен болашақта дариғаның ә, продюсері болғым келеді деп қазір де продюсер сияқтысың иә қандай жобаларға дариғаны қатыстырмайсың мүлдем қандай жобаларға ә, мысалы шақырту алса бармайсың деп қай жаққа айта аласың ә, дариға мысалға ә, да мысалға мен тұрар бар ғой ба? мирас жүгінісов мысалға да шақырса өзінің концертіне Mm -hmm. мен тегін бар деп айтатын тегін ақша сұрама дейтін сада дейін шақырса тегін барасың далше мен ақша төлеуге дайынмын егер де төле маған айту үшін десеші бірақ енді ол бізде қазір анау айтқан өлең жоқ қой бізда енді бастап шығарып ватырық былай айтқан кезде вот сондайға мен бар дейтін баруға жіберемін ал мысалға ыыы ә, кір келетін нұқсан келетін абыройына Бағдарламалы болатын болса мен оған ақша қанша беріп ватса да қанша беріпватса да вообще қатыстырмаймын өйткені біз бізге шүкір бізге өзімізге барлығы жетеді біз өзіміздің мен сол абыройды сақтап қалып өзіміздің Асылла, сүйікті ісімізбен өзімізді. өзіміз иә асықпай жаққа жап жаспыз отыз жасқа дейін әлі қамал бұзбасақ та енді орда бұзамыз әйтеуір иә бірсөз айтқан кезде үйленгеннен кейін аяққа тұрдық деп шүкір деп айтып жатсың құпия болмаса прайстарың қандай сонша үлкен ыыы қарызды жабатындай х айына қанша табасың сен арекорң қанша табады мен ол кезде гиф шегетінмін ғой гифпен көп ақша арқасында дейсің ғой былай айтқанда иә шынын айту керек ол кезде мен гиф көп жасайтынмын айына бір гив үлкен гив жасап қоямыз сөйтіп сол сол моментте енді енді ол кезде енді жаңағыдай отбасы болып ваттық и менің ең қатты уайымым үй алу керек болды да и потом тез тез қарыздарды жаптым да одан көп гив істедім мен мхм мен қазір үлкен гив жаңағыдай машина ойнатпағаныма сол бір жыл болған екен да и бір жыл бұрын ма, үй алыппын и короче маған сол үй ғана екен ғой короче үй алғанша гив істедім сол енді маған қатты уайым болды чтоб мә ертең балам туылады балам ә, там квартирадан квартираға жүрем ба деген сияқты да ғым. енді сөйттім да ә, үй алам содан кейін гиф ә, тоқтатам деп өзіме шештім сөйтіп бір жыл бұрын солай гиф істедім одан кейін гифт тоқтатым. қазірше қазір ше. қазір, қазір де, пайда шешт. қай жерден седерде азіргі басты пайда қазір өзімнің магазиндерімнен ә... жаңа өзіңнің бизнесің yeah, содан кейін содан кейін инстаграм негізі mm -hmm. көбінесе Ө, кө даже магазин деп те айтпаймын оны көп негізі андай мелочь заттар болады ғой анада мысалы мен ақша болса машина алып сатамын мысалы машина алып қоямын тез өтілетін машинаны аламдаенді еш күмәнім жоқ сен сауда жақсысың ғой иә yeah, сен ешқашан ыыы енді бір аш қалмайтын сияқтысың иә ол олүк аш қалмаймыз енді бірақтан жаңағыдай бүкіл табысты қанша табыс табамын десең де инстаграм бәрібір көп ақша береді ғой былай айтқан кезде ерте үйлендім деп ойламайсың ғой жоқ керісінше кеш үйлендім деп ойлаймын иә иә мен жиырма екі жасымда үйлендім жиырма жасымда үйленген кезде балам баламды короче андай санайтынмын мен балам қырықа мен қырыққа келген кезде ол мада әке болса қарап иә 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 мен мен папам ыыы жиырма бірде болғанда ағам туып қойған уже бірақенді сн ол кезде бала болдың ғой бағана өзің айтқандай yeah. мен бала болдым деп жатсың он тоғыз жаста иә yeah. сол үшін қазір енді барлығы өз уақытымен бұйығаны ешқандай еш yeah. затқа өкініш жоқ бәрі бұйырғанымен болыватыр ғой mm -hmm. ба? отбасыларыңда бір ереже бар ма қағидалар ұстанатын жоқ менің өзімнің жаңағы мама папаларым отбасы жаңаы өзім құрған отбасыда даиә yeah. өзім құрған отбасыда ереже дейтін жоқ ондай андай біз қазір сондай ережелерді әлі құрып үлгермеген шығармыз біз енді екі жыл деген былай қарап тұрсаң көбісі екі жыл болды үйленіп бір жасар уже балаң бірге толыватыр дейді де бірақ тез ыыөтеді иә иә тез да и короче біз бір ереже қойып біз короче по ситуации жұмыс істеп жатырмыз қой қазір по факту по факту иә қалай болып жатыр солай ана жер кетті болды таста оны мынаны істейміз өкіну деген жоқ иә біз өкініш мен өзім өміріме өте шүкіршілік етемін менің қасымдағы жақын адамдарым да әйелім де ағам да келіп кеткен адамдар да yeah, саған yeah, сабақ берді дейсің ғой иә иә барлығы mm -hmm. барлығы yeah. өте жақсы адамдар даридың мама папасы барлығы короче күшті адамдар да менің өмірімдегі адамдарөір yeah, mm -hmm. қолдап жүреді барлығы ыыы ә, сондай жақсы адамдар да и потом мен қазір нәрседен уайымдамаймын уайым да мен не тірлік істесем де не жұмыс істесем де барлығы андай ә, болса да болмаса да менде риск жоқ та мысалға мен дәл қазір 20 миллион теңге бір бизнеске салсам жоғалтып алсам маған ешкім әңгіме айтпайды да не істедің анау мынау мен өз ақшамды жоғалттым ал ешкім ашқамайды басқа жақтан ақша табамын да и вот сол сияқты айтқым келіп отырғаны короче мен өмірімде ешқандай андай өкініш жоқ иә yeah, өкініш жоқ барлығы өз орнымен болған екен и біз мен ереже қоймаймын да сол үшін ереже қоймаймын мен бір ереже қойып қойып ертең ә, сондаиәнегатив ұстап отыруы қажеті жоқ шешімді қалай қабылдайсыңдар дария екеуің бір ақылдасып шешесіңдер ма иә дари ең бірінші мен шешім қалайынан айтсам болады мен мысалы ақшаны табамын барлығын тапқаныммен иә мен даже киім алып тұрсам да білмеймін мен до того сондай дариға сенем ба енді киім алып тұрамын ғой короче сөйтемін да дари мынаны алай салайын ба деймін да короче ше сосын дари тұрады да маған білмеймін мынаны немен кесің оның киетіні жоқ қой яғни қазір аласында ертең там үйде қалып қалады дейді ғой алғым келіп тұрса да ананы алғым келмей қалады білмеймін мен дари сондай короче бүкіл нәрсені дариға айтадым ба білмеймін короче негізі мен өзім өмірде самостоятельно ешкімнен ешнәрсе даже менің мамам не істеп жатқанында нәрсе білмей өткен вообще там машина алған кезде машина алдым деп сол кезде айтатын бірдемсе там басқа жаққа кетіп бара жатсам сол прям болған кезде білетін ал дариға білмеймін короче барлығын дариға айтамын короче дари былай деймін сосын барады да мынандай мынандай деп и көбінесе сол даридікі бірдемсесі дұрыс болып шығады білмеймін әйтеуір қандай қасиеті бар бүгінгі бағдарламадан кейін дари сені көбірек жақсы көріп кетеді міндетті <laughs> түрде андайсен шындықты айтып отырсың шындықты айтып отырмын жоқ андай мен оны андай бір мақтап та айтып жатқан жоқпын не үшін айтайын ба мысалға дари айтады ғой короче ше жаңағы жа киімдерге алып көрейікші дари мынаны сен көресің ала бүйтеді де енді ал алма деген әңгіме жоқ алсаң ал алмасаң ал, ал короче ол жерде андай жоқ қой өзің барып төлей саласың еш yeah, yeah. проблема болып болывжатқан жоқ просто әңгіме андай да дари просто айтса дархан мынаны сен ертең кимейсің деп айтатын болсаш болсашы шыныменде ғой бір жыл бір киім тұра салады ғой қалай білмеймін қандай бір андай ой бір тауып ала ма бірақ андай шетімнен қарайды да шетімнен баға береді да типа мен киетін зат прям мен қазір просто киімді айтып ватырмын үлкен заттар қаншама ол yeah. сондай айтып қалады ғой и маған бірақ алмай ақ қой деп айтпайды мынаны кимейтін сияқтысың деп айтады содан кейін мен іі ә, ә, кейбір кезде ала пофиг әйтеуір аласаң алдың алмасаң бірдемсе и короче бірақиә сол үшін көбінесе даридың ойы қандай екенін біліп алмайынша мен дым алмаймын короче до конца не істеймін мысалға табу бағдарламасына келер кезде дари не деді ақылдастың ба табу бағдарламасына келер кезде ма ол ақылдасқан жоқпын бірақ кеше жаңағыдай табуға барған кезде ананы айтпа мынаны айтпаа міне осыған әкеліп соқтырып отырмын ғой нені айтпа деп сол сол жаңағы кредиттеріңді ақшаларыңды айтпа сен айтып қоям мен айтқызып қоя саламын сразу отбасыңда иә сендерде күйеу мен әйелдің міндеттері қандай болу керек қалай ойлайсың күйеу мен әйелдің міндеттері ма мхм мысалы сен қоқыс шығарып айтып ба а ондай мен кеттім ғой сондайды кетіп баондайглленно ба қатты ыыы не ғой ы мусор шығару деп прям айтсаң иә еркектің несі жоқ үйде ііі жаңағыдай бір жер еркек мысалға андай болмаса екен деп ойлаймын да мысалы мен өзім көбінесе ойлаймын бірақ соны істеп қоя беремін мысалға еркек ыы там әйелдің жұмысы ғой деп там жаңағыдай носкиін лақтырып жіберіп өзінің киім келе салған кезде жинай салу қиын емес қой негізі ше Сонда, мысалы еркектер өзі істесе негізі это нормально жаңағыдай үйді жинап жаңағыдай тамақ істеп кету енді ол әйелдің несі ғой енді ол қалай да болсын бірақ еркек қалайынан көмектесе аламын деп өзіне әйеліне ойлайтын болса қалайынан мен барынша ә, жаңағыдай жеңілдету жеңілдетуіме болады деп ойлайтын болса ол өте оңай өзіңнің киімдерін жинап жүрсең әйелдің басты жұмысы сол еркектің ардан жинау ғой тамақ істемесең де өзіңнің нәскиіңді анау мынауыңды жаңағы киімдеріңді кезде жинап қой соның өзі әйелге өте жақсы көмек ал әйелдің жұмысы ііі еркек шаршап келген кезде иә еркек шаршап жүрген кезде соған қолдаса жаңағы білмеймін енді қалайынан қолда қолынан келеді күліп иә күліп иә күліп қарсы болсын жаңағыдай ііы ә, мысалға көбінесе мен қарап жатамын еркектер ана әйелге проблемасын айтқан кезде ше ә? әйелдер керісінше проблема қосып жіберетін әйелдер бар айттым ғой саған үйттім е анау мынау бірдемсе мен саған айттым дегенде. дегендебірдемсе осы... деген сөз күшті екен сндеиә соны бәрі айтады вот әйелдің басты жұмысы әйелдің басты жұмысы ол еркекті қолдау болды любой нәрсе жаңағы тамақ болсын анау болсын мынау болсын сосын мен мынандай сөз естігемн соны айтайыншы айт еркек өмірге үлкен мақсатпен келеді екен да ал әйел өмірге сол еркек үшін келеді екен сол үлкен мақсатқа қол жеткізуге көмектесу үшін келеді екен и сол кезде тағы соны жалғастырып айтады екен егер әйел болмаса еркек сол үлкен мақсатқа жете алмайды деп қай ол сөзді бір тиктокта бір кісі бар жақсы ана өмір сөйлеп отыратын ше иә иә сол кісі айтқан еті қараңызшы біреу айтып тұрғаны еркек пен әйел болмаса иә мақсат никак орындалмайды яғни бір біріне бір бірінсіз ешнәрсе істей алмайды жұп дейсің ғой иә сондықтан да еркектер үлкен алдарыңа мақсат қойыңдар сол мақсатқа жетіңдер әйелдер қолдаңдар соны сол кезде екеулерің короче Андай үлкен нәрселер істейсіңдер ғой бүгін табу бағдарламасында бағана айтып кеттім ғой әйел қауымы қатты сені жақсы көретін болады <гас> себебі сен құнды кәдімгі керек нәрсені айтып жатырсың шынымен де иә <гас> маған ұнап жатыр <гас> дариғамен қатты ұрысқан кездерің болды ма ең басында бірінші бірінші ұрысымыз есімде қалған одан кейін біз қанша жыл болды шүкір тфәй тфай қатты ұрыспаймыз жаңағыдай о деп да ренжіп қалады маған біра ұрысымыз қазір сондай ең басында қатты ұрыста қатты ұрыс болды не шіп. сол короче не үшін болып еді ол жоқ просто простой заттан басталып кетті мен ғой короче аба-ба, ба", деп қуып кеттім короче і ә, короче дари короче бүйтеді бүйтеді і ә, сондай зат бір рет істедім короче айта берейінші дари іі ә, маған ренжіп қала береді да мен ренжігенім үшін ше жаңағыдай мен бүйтіп енді ол кезде ең басында үйленген кезде мен айттым ғой көп жұмыс істедім жаңағы киімін істедім ананы істедім мынаны істедім короче басым ауыр жүріп иә стресс yeah. болып кетеді ол гивті білетін шығарсыз иә жүз елу мың гарант алған кезде yeah. миым тырысады да қалады ғой иә yeah. сол короче сол кезде іыы ә, мен жаңағыдай өмірі басым түйіліп бірдемселер ұнамай жүретін короче ше м mm -hmm. дари барынша енді істегісі келеді там барынша не істегісі келеді ал мен короче бірдемселер ұнамай әйтеуір недовольный yes, yeah, не істесең де саған ұнамайды иә недовольный болып жүреді и дари соған ренжіп қалады да короче ше бір рет ренжиді екі рет ренжиді үш рет ренжиді и мен дариға айтамын ғой дари сен мен иә білемін мен өзім недовольный болып жүретінім бірақ түсінесің ғой не үшін недовольный болып жүру бірақ сен менің мінезімді көтере алмасаң не үшін жүрсің сен деп сөйтіп ұрсап бастаймын білмеймін әйтеуір не үшін менің мінезімді бір мінезімді көтеріп там істей алмасаң там мен сені там асыраймын деймін ғой короче қуып кетемін короче иә айтамын мен сені нәрселер айтыпсың иә иә шыныменде там ананы істеймін мынаны істеймін деп айтамын ғой корочеші ал сен менің мінезімді көтере алмайсың деймін ғой енді сөйтіп айтады енді білмеймін әйтеуір сөйтіп басталды сөйтіп о қатты там дари там ө былай короче қатты ол да короче корочег болды иә өтіріктен бірдемесін жинағысы келді енді сөйтіпті де жинапжатты да сөйтіп да, балконға барып отырып жылап қалды бір 15 бес минуттан барып кешірім сұрап өзі мал болдым короче бірақтан короче сондай әңгімелер болды сол сөйтіп басында и сосын түсіндім да дариға қатты сөйлеуге болмайды ол андай нәзік слишком енді бір енді кісілерге сөйлейсің ғой өзіңе бетінен алып бетіне шауып тұрса сөйлейтін шығар енді yeah, ол өте сезімтал дейсің ғой иә ол жылап қалады одан кейін мен дариды короче түсініп алдым короче андай полностью қалай алда любой зат менікі дұрыс емес болып тұратын болса да иә дариды мен смело алдап бүйтіп несіне кіріп е құпияны па құлағын неістеп сөйтемін да мен пқоя қазір құпияны смело любой затпен дари де сондай мағанша мен чуть там бірдемсе ұнамай баратыр ма алдай салады екі минут қой короче біз бір бірімізді жаттап алдық қазір әзірше әзірше жаттап алды бірақ енді күнделікті адам өзгереді ә... сол кездегі ұрыстарың ең соңғы ұрыс болсын ешқашан ұрыспаңыдар енді иә құдай қаласа жақында ә, бір жігіт әйелін лифте ұрып жатқан видео тарады көрген шығарсың өзбекстанда тура той кезінде ойыннан жеңіліп қалғаны үшін әйелін ұрған жігіттің де да видеосы тарады бұл жағдай туралы не ойлайсың әйелін ұрып жатыр ма жаңағы әйелі сіз көріпжс ба ол видеоны ставка қойып жіберген ба әйелі бір жерге жоқ күйеуі әйелін лифтке кіргізіп алып ұрады өзбекстанда тойда еркек ойынан жеңіліп қалған үшін әйелін ұрады адамдардың көзінше иә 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 сол иә той кезінде в общем әйел ұру жайлы не дейсіз дейсіз ба қол көтеру әйел затына енді оны логически ойлаңызшы сіз әйелді ұрған кісі иә потого ол тупой адам не үшін өзінің ойын әйеліне жеткізіп иә әйеліне жеткізіп и сол әйел яғни әйелге әйел бір демсе қателік бір тупить етуі мүмкін да еркек не үшін керек сол әйелдіге түсіндіру үшін да и әйелді ұрған адам мен үшін да әйелді жаңадай ұратын адам ол әйеліне ақылы жетпеді деген сөз ғой yeah. әйеліне ақылы жетпеді одан кейін ұрады папа не үшін жоқ мен айтамын да мысалы еркек ол қалай дегенмен әйелден күштірек қой енді күші де көп сен білесің оны оған күшің жететін, қалай ол қол көтере алады жалпы әйел адамға ол сенде мысалы сондай жақындарың бар ма жақындарың болған бар ғой ол былай айтқан кезде біздің неде ортада ортада миллион ондай mm -hmm. жоқ жақында достарым арасынан көрген жоқпын бірақ біз, біздең біздің алдымыздағы поколенияда ше біздің мамаларымыз поколениясында мысалға yeah, yeah. біз мен мысалы өз көзіммен ұрғанды көрген мысалға енді ә... Бұлай былай айтқан кезде мен мамамды папам ұрғанын көрген мысалға ше бірақтан ол мен папам ондай не емес әшейін былайынан бір шапалақ тартып жібергенін оы мысалы көргем былай айтқан кезде короче көргем бірақ қазір шүкір ондай ондай несі <сък> иә okay. бұрында папам просто Ишкенда, 32 ішкен да отыз екі жасына дейін қатты ішкен жаңағыдай ауылдан келіп и көріп өскемін ондайды там ұру деген үйдегі там әйелге деген нені и мен сол кезде мен енді түсіне алмайтынмын да не қалай ол ұруға болады дегенді ші иә yeah. и мен короче миыма сыймайтын да енді ұрып жатқан мен туысқандарымды көрген мен там басына бутылка жарып мен құдай сақтасын иә yeah, прям мұрнын сындырып тастаған өзі әйелінің қабырғасын сындырып тастаған өзімнің туысқаным ол жоқ мысалы ана жігіт сол лифтке кіріп алып қызды өлгенше сабады кәдімгідей иә yeah, yeah. аяқпен теуіп қабырғасын сындырды бүкіл yeah. сүйектерін сындырған сияқты ана видеоны көрген кезде мен кәдімгідей қадымғыдей... мен yeah, соны so кішкентай кезімде айттым ғой көзбен көргенм мен туысқандарым әйелін yeah. қалай ұры жатқанын біреудің қонаққа үйіне барған кезде мен мен енді қазіргі ойым ол жайлы қалай қазір енді жастар ондайға бармайды деп ойлаймын жастар ә, о, біз, ә, біздің алдымызда қараған кезде қазір бар ондай нәрсе бар иә бірақ бар ә, именно ол жігіттің бір психологиялық ауытқуы бар деп ойлайсың ба иә ол ол психологиялық ауытқу емес ол ол қалай адам ішпей жатты ұрады ғой ол, ол надандық деп білемін мен білімсіздік надандық білімсіздік болды мен солай ғана анау жігіт ә, мен бір жігіт ә, мысалға ұрып жатыр дегенді көретін болсам мысалға мені тыңдамады деп айтады ғой әйел мен тыңдамады сол үшін ұрдым деген адам иә yeah? сенің көз алдыңда сондай жағдай болып жатса не істер едің мысалы мен ана жолы бір кофейнеде отырған кезде менің көз алдымда ә, еркек әйелін ә, сабады арықтың ішіне жатқызып тұрып мен бұл сұмдық нәрсе болды ә, енді мен барып төбелеспесем де <laughs> әйтеуірмен тоқтататын едім иә тоқтатып жаңағыдайайтпақш сол жігіт не не деп айтты жаңағы менің достарым қасына барып жүгіріп бара жатқан кезде ажыратуға ы ә, жігіт былай айқайлады сендер жоламаңдар бұл менің әйелім дейді это моя жена это моя жена женаде иә яғни бұл менің әйелім болса мен оны ұруға құқым бар деп айтып тұр бізге айтып тұрмын ғой қараңызшы сөз жоқ любой нәрсені терең айналып қараңызшы терең ойланып қарасаң иә ол просто надандық ол білімсіздік мысалы қараңыз это моя жена деп айтты ол ә? и мен не істесем де өзім білем деген ә, оған иә бұл менің затым иә иә мен yeah, yeah. не істесем де онымен yeah, yeah. өзім білем. Yeah, yeah. бірақтан бірақта егерде былай қарашы оның қарындасы бар да иә қарындасын бар. Қарын, қызы бар иә қызы бар или қарындасы деп айтайықшы иә соның қарындасын алып келіп иә жаңағы қарындасының күйеуі болса иә сөйтіп оған айтатын болса иә жаңағыдай сенің қарындасың соның көзінше қарындасын ұрсын да и бұл менің собственныс это моя жена деп сен араласпа деп айтатын болса ше ол уже ондай ойда болмайтын болады яғни ол уже түсінбейді да өзінің не істепжатқанын и ол бірақ нәрсе білімсіздік надандық тупойлық қой короче оны мен түсіндіре алмаймын мен көп ол жайлы ойламаппын енді бірақ та мен бұрында мен бұрында сра андай айтатынмын типа менің әйелім болса мен өмірде бар ғой ұрмаймын лучше әйелім шынымен тупой болса да әйелім тупой там дым істемейді үйде тыңдамайды там прям сондай адам болса лучше сразу там ажырасып кетемін иә yeah. иә yeah, ажырасып кетемін одан бас мен еркек екенімді түсінемін да мен әйел тауып аламын и мен біреуді таңдадым ба яғни мен әйел таңдадым ба әйел мені тыңдамай жатыр ма мен түсінемін да что ә, мен оны таңдағам и егер де ә, тыңдамасам мен оны түсіндіруім керекпін оған егер ол түсінбесе онда кінә менен менің, менің білімім жетпей жатыр ол адамға түсіндіруге мен білімім жетпейжатыр яғни мен, о, мен оны емес мен өзімді бірінші дамытып өзімді жаңағыдай білімімді дамытсам яғни өзімді тәрбиелесем өзімді көтерсем оған сол кезде түсіндіре аламын сол кезде ол мен түсінетін шығар иә yeah? mm -hmm. егер өйтіп түсінбей жатса жаңағыдай слишком болып жатса ажырасады иә тыныш ал ұру деген уже ол білмеймін енді емое мен, мен даже ыыы ә, балаларда мен өзім жүрегім сондай далада бір балалармен балалар төбелесіп жатса бұрыннан кішкентай кезімнен бір баланы бір бала ұрып жатса жүрегім ауырып кететін өзім андай жүрегім yeah, yeah, негізі қай иә қандай нәрсе болсын қыз бен жігіт төбелессе де mm -hmm. жігіт пен жігіт бір бірін сабап жатса да бір бұл иә мен надандық деп білемін оны мхм деп қана білемін барлығын сабырмен шешу керек не айтамыз енді бұл жерде yeah. барлығын сабырға салу керек қазіргі таңда декретке шығып бала қарайтын ер адамдар бар мхм әйелдер жұмыс істейді ал ә, күйеулері үйде отырады сен бұған қалай қарайсың Мен досым бүйткен ғой короче өзі цонда ма жұмыс істейді да и короче өзі декретке шығып кеткен ғой содан ақша алады екен л негізі <laughs> декретке шықна кейін әйел жұмыс жасайды әйел жұмыс жасайды деп не істеп бірақ әйелі өзінің жұмыстарын жасайды әйтеір білмеймін сен қалай қарайсың бондайға сен баламен үйде отырар ма едің жоқ мен баламен үйде отыра алмаймын оған інер нейтральный ғой короче да бейтарап мх өйткені жағдайға байланысты иә өйткені жаңағы әйелің жақсы жұмыс істеп жатсапле кеіріңіздер кекіріп отырмын сен өйтіп айтпай қойсаң да естілмейтін еді қойшы жарайды еш и короче ыыы негізі мысалға анау бала досым короче не үшін ондайға шыққан няня болып өйткені жаңағыдай шығып кететін болса да иә не істей береді жұмыс шығып кетеді ақша ала береді не үшін декретный ала береді и басқа да жұмыс істей береді мен негізі ііі жігіттер именно сол үшін шығатын жігіттер сөйтіп шықпайтын сияқты жаңағыдай ыыы ойлап шығатын сияқты жаңағыдай шығамын дғй иә шығамын да басқа жұмысты істей беремін еще ана жақта декретныймді ала беремін жақсы ғой деп ал чисто бала қарау үшін жаңағыдай шынымен де әйелім жұмыс істетіп былайынан өзім отырам дейтін болса өзінің шешімі бірақ ол ұл... дұрыс емес сияқты менің ойымша неге әйел жұмыс істеу керек жоқ әйел кісімен ол енді ақылдасады ғой екеуі м егер ақылдаспасаше айтса мен үйде отырамын сен барда жұмыс істе десе ол дұрыс па жоқ конечно дұрыс емес егер әйел әйел бүйтіп айтуына болады мен жұмыс істемеймін прям әйел айту ол құқысы бар любой дін болсын яғни ондай адамдар яғни әйел өзі жарайды мен жұмыс істеймін сен үйде отыр деп өзі разрешениесын берді конечно конечно егер сөйтіп беріп жатса ал мен айтып отырқаным сіз мысалға күйеуіңізге кейін мен жұмыс істемеймін мен үйде отырам дари маған сөйтіп айтатын болса дари сенікі дұрыс үйде отыр жат деп айтатын едім мысалға да жұмыс істемеймін десе иә мен сол кезде мен де айта аламын да дари мен тамақты даладан ішкім келмейді үйде ішкім келеді десе мен де оны айта аламын бірақ негізі айтып жатқанні құқығы оны соны үйленбей тұрып келісіп алыңдар деп айтқым келеді мысалға біз дариямен келіскенбіз ашығын айту керек мен дариға айттым дария айтады маған мен келін бола алмаймын деді келін бола алмаймын мен деді жаңағыдай айтты мен сразу айттым онда сен келін болмайсың дедім яғни мен мен мамалармен мамалар ол бәрібір қазір көшіп келмейді біріншіден мен алматыда тұрамын ол біріншіден и екіншіден менің ағам бар ағаммен тұрамын деп бұрында айтатын негізі бірақ келісетін болсақ ағамды давай деп смело да келім... мысалы бізде сондай дари маған айтты да жарайды мен барып не істеуім мүмкінмін бірақ мен білмеймін деді да дарға мен сол кезде айтым... келін бола алмаймын деген жағы, мен сенің әке шешеңмен тұра дегені ма әлде келінге дайын емес мысалы біз мен айтқым келіп отқаны бүкіл і ұрыс керістер иә ұрыс керістер қазір жас отбасыларда келісім жоқтан шығады да мхм mm -hmm. сен үйленіп жатрсың да ойлаңыздаршы жігіттер қыздар сіздер үйленіп ватсыздар да сіздер өмір бақиға договор составлять етіп ватсыздар деп ойлаңыздаршы деп айтқым келеді да сіздер бірге тұрып өмір бақи бірге тұрып бір отбасын ұстап сол отбасыдан отбасыдан тағы да бес алтысы отбасы шығаруға договор қойып жатрсыздар яғни балаларыңыз болады иә yeah. иә yeah. и сіз сол кезде сол отбасын ұстап қалу үшін иә yeah? сіздерге договор керек сен не істейсің сен не істейсің басынан шешіп алу керек конечно ертең маска шешілмейді көп отбасы е? бар ғой жаңағыдай келеді де жаңа ойбай түкір сөйлты yeah. көп отбасы келеді да енеммен ұрысып қалдым енеммен бүйтіп қалдым дейді да қыздаршы иә yeah. мен айтамын да ол қыздарға онда сен бармай жа, сенің кінәң кетіп қалған өйткені сен келетін кезде саған айтты ғой менің мамаммен тұрасың деп иә айтты ғой и ә сенің енең үйтіп бүйтті ана мынау енді ене сондай енді не істейсің енді просто mm -hmm. шыдауың керек ал ондайды а, алдын алуға болатын еді мен тұрмаймын деп айтсаң сенің құқығың ол сенің адами дажң заңды түрдегі құқығың ол тұрмау mm -hmm. ал басында күйеу өз шешеді де, басында келіскен кезде к иә сол кезде күйеуіңе сол жауапкершілікті арттырып қоймадың ба мхм mm -hmm. тұру мен тұрмаймын десең тұрмайтын еді бірақ жақсы көрсең тұрамын деп өзінше болады көп қыздар ше мен жақсы көремін сондықтан да шыдаймын дейді да онда айтқан ісіңде тұр күйеуің сенің күйеуің анаңды ешқашан тастап кетпейді қ сені қанша жақсы көрсе де жүрек жылап болсын ол сені жібереді ол күйеуің да былай айтқан кезде сол үшін басынан шешіп алу керек еді да Құр. мен сол кезде айтып жатқаным дариға айттым тұра алмайсың ба онда тұрмаймыз Құр. мен оны устроить етіп бере аламын менің күшім жетеді оған иә yeah? бірақтан сен менің қатын боласың бірақтан сенің бірақтан сен тұрмауым деген үйден тамақ істемей там үй жинамай деген болмайды емес сенің обязан о ол, ол, ол жақсы смела деді бәр сосын а, бәрін прям отырып алып жеке жеке отырып айттық сен ән айтсаң ән айтам десең смело инстаграмын жүргіземін десең смело клип түсіремін десең бірақ мені ұмытпа иә yeah. бірақ сен менің тірлігімді істеп боласың маған тамағын бересің ой болды давай бәріне үлгеремін вот мен айттым дари жұмыс істемеймін десең үйде отырып аяғыңды созып кино көріп жатамын десең иә жата бер өз еркің вот солайынан мен ақша табамын деді иә вот солайынан и мен мен үйленбей тұрып білдім даридың оны жаңа айтылмай тұрып білдім дари ертең менің мамамның мінезін көрсеңіздер дари менің мамамың мінезі ойбой мен жаңағы короче соны айттым мен мамаға да айттым мама біз бөлек тұрамыз мамаң қалай қарады бұған ойбай мама кетіңдер айналайын үйде сендерді сендердің нелеріңмен жатпаймын мен өзім жұмысым мен мамам жұмыс істеп жүрген адам өзімен өзі үйде вообще менің мамам тамақ істемейді үйде бір күнде тамақ вообще бір жерден барып тамақ ішеді yeah, вобще папа өзімен өзі тірлік жүреді папа, папа, папа екеуі тамақ ішеді короче өздерімен өздері жүреді mm -hmm. и короче енді шүкір әйтеуір сондай менде мен әдемі болып кетті да енді yeah. кейбіреулерде олай болуы мүмкін бірақтан тырысу керек Б... Б... жоқ бірақтан келісіп алыңдар жаңағы ки... еркек жаңағыдай күйеуі үйленбей тұрып менің мамам бар мінезі өте ауыр мен үшін сол кісіге шыдайсың ба деп келісіп алу керек та вот сондай ғой көбінесе сондай бол кетті ғой қазір иә и сосын там жаңағы ақша жағынан да келетін болсақшы иә көп қыздар мысалы қыздар көп жақсы қылып айттым да бірақ жаман жақтары да бар көп қыздардың менің достарымның әйелдері мысалға достарымның әйелдері бар мысалға типа басқа ә, бір ә, еркектерді көреді да еркектерді көреді да там әйелдер барша типа анау әйеліне бүйтіп істеп беріп отыр екен бүйтіп істеп беріп отыр екен деген ше мен соған айтайын да қыздар деп айтқым келеді да сендерге күйеулерің не обязан там гучи алып беруге там қолынан келсе күйеулерің өзі ақ алып береді ғой негізі машина алып беруге алтын сырғасын алып беруге там енді не обязан Саған, жағдай болмаса? Жағдай болмаса не обязан істейді ма жаңағы асырап киіміңді алып беріп үйіңді істеп берсе болды содан артық нәрсе сендер сұрай алмайсыңдар ал дальше алып беретін алып бере алмаса не обязан да mm -hmm. и күйеулерінен сондай сұрайтындар да бар да неге маған там ә, алтыннан алтын жоқ неге машина жоқ неге біз турцияға бармаймыз күйеуі әтелеп істеп жоқ қой оны mm -hmm. турцияға бәрі барғысы келеді ғой иболмағаннан yeah. кейін істей алмай отыр ғой вот Бұл... қысым жасамаңыздар дейсің ғой yeah, иә әрине мен бір жаңағыдай кәдімгідей короче ест, көп нәрсе естимін короче сондай сондықтан да қыздар қыздар көп күйеулеріңе жаңағыдай тамағың бар ма киімің бар ма үйің бар ма содан артық сұрама жетіп тұр ма әзірше сұрама күйеуің өзіңе ал жаңағы жігіттер <ISTukt> әйелің жігіттер өздері біледі жігіттер өздері четкий ғой біздің қазақ Бүгін бізде үлкен тақырыптар қозғалып жатыр байқағандарыңыздай сен үшін жақсы әке қандай болу керек ерхан жақсы әке ма қалай айтсам қала екен жақсы әке он мен шынымды айтсам мен білмеймін ол жағын жақсы әке қалай болу керек өзім қандай екенімді білмеймін уақыт көрсетеді иә бір сұхбатыңда өсу үшін ақша керек ақша табу үшін өсу керек депсің тұлға yeah. ретінде өзіңді қалыптастырдым деп айта аласың ба ә, мен ба ә, мен өзімді блогер ретінде там ә, халықтың алдында өзінің ойы бар адам ретінде қалыптастыра алмадым яғни мен ә, менің ойым біреу үшін ә, қызық деп ойламаймын яғни мен ә, жаңағыдай өмірім қызық болуы мүмкін бірақ ойым қызық емес деген сияқты ойдамын да мен біреуге ойымды айтып жеткізіп және де соны солардың санасына құйғым келмейді осындай істеу керексіздер деген сияқты осылай дұрыс и оны там мақсат ретінде де қоймаймын мхм ал тұлға ретінде иә мен мысалға мен өзімді қазір кім деп айта аламын мен блогер деп айта аламн ба ертең бірекіжылдан жылдан блогер болмауы мүмкін мхм mm -hmm. бизнесменмін деп қандай бір бизнес жасадым бір андай бір компания ашып соны жұмыс істетіп соған қаншама ы ә, там миллиардтар алып жоқпын сондықтан да мен тек қана өзімді ә, бастап келе жатқан ә, аяқты өмірге үлкен өмірге бастап қадамды енді басқан адам ретінде ғана санаймын болды әзірше әлі бәрі алдыда дейсің ғой ә, конечно әлі бәрі алдыдабірақ иә жоспарлар деген үлкен қойып кетті қазір команда командамен жұмыс істеп жатқаннан кейін вообще қазі ің жұмысың менің ойымша қатты қызуған болып жатқан сияқты андай yeah. бір ыыы ә, активный дейікші күнделікті неше түрлі ыыы ә, звоноктар ой, ой, yeah, yeah, негізі шашым ағарып жүр соңғы осы бірайқт yeah. <laughs> бағана ыы прайсыңды сұрадық айтпдың ой ақырындап алып кеттің ә, сол көп ә, көрдім барлығы прайстарын айтып жасырмай жүр екен менді де жасыратыно әрине жасымасың иә yeah. бізде инстаграмда негізі мен көп не алмаймын ә, соңғы рекламам қашан болғанын білмеймін мен а ә, декабрьде ма реклама жасағанмын мен соңғы рет рекламам мхм сол кезде ма жасағам иә сол кезде бір постты мен миллион жарым қалдым ә, содан кейін историялар болды осы көктемде бір екі үш сторис реклама алған шығармын ары кетсе хм бір лет бір жеті жүз мен андаймын короче не жасайын деп жатыр ей бір киім ғой біреу саған жасатқысы ей алты жүз дей бер киім ба деп айтамын ал егер там андай үлкен компания прайс жоқ компанияи лейс қой десе ей олар төлейді миллион дей салшы деп сөйтіп отырамы мен әртүрлі кезде әртүрлі айтады екенмін иә вот сондай екен бірақ мен көп реклама жасамаймын мен көп рекламам жоқ дари ол емое реклама күнде түсе ма бірдемсе оған бірақ мен өзім реклама көп жасамай, маған түсет, бірақтан мен там ыыы ә, сондай жаңағыдай ауадағы бағаны айта саламын біресе екі миллион дей саламын мен өйткені мен инстаграмнан Қатып қалған баға жоқ сенде жоқ мен даже беш жүз теңге ала саламын анау мен просто андаймын ғой, мен инстаграмда андай да мысалы мен төрт сторис салып там миллион тапқанша сол төрт стористен басқа нәрсе сатып па бірдемсе істеп тауып аламын менше миллионнан көп дари қазір сенен көп таба ма Жоқ, никак көп ол никак никак өз алады ақшасын өз алады сен сұрамайсың қанша таптың бүгін деп дари дари өткенде айтып кеткен ғой өзіміз ғода өмірде менен ақша сұрамаған өмірде мен енді алтын алтын қыз ғой өмірде ақша сұрамаған шүкіршілік айтамын соған бар ғой өзі акшасы өзіне жетіп жатыр өзіне рям ал сыйлықтар ше а сыйлықтар бересің ба мен даже гүл да. бермей кеттім соңғы кезде мен енді андай романтик емеспін да білмеймін енді біз негізі романтик деген өткендө де бір рет бир жерден оқып қалдым да ол состояние души дейді ғой романтик адам ол сен бола алмайсың да романтик қанша гүл беріп жүргің келсе де ол сен ә, өзіңнің адамда болады екен сондай романтик адамдар олар сондай қияли адамдар болады екен да имен бергім келеді да бірақ ұмытып кете беремін даже гүл алу керек гүл аламын деп кеше сторис салдым бір подарка алам деп дариға ойлап едім ұмытып кеттім деп сторис салғанмн кеше сол кеше бүгін ал сол иәінал бір сөз айтқан кезде мен сторисін тексеремін болды романтик емеспін да былай айтқан кезде ше и короче ұмытып кетемін әйтеуір бірдемсе бірдемсе бір андай туған күнде туған күнде барынша күшті қылып өткізуге тырысамын даридыңші барынша сыйлық беруге бірақ та ә, кейбір заттарда осындай ұмытып кетем деп жатрсың yeah. яғни уақытты дұрыс пайдалана алмайсың ба сонда жоқ ұмыту мен уақытты дұрыс пайдалану дегенде мен енді ол уақыт қой барып гүл алу керісінше мен уақытымды өте күшті пайдаланамын мхм mm -hmm. мен ә, уақытымды керісінше бір күн уақытымды пайдасы жіберсем мен қаншадан басталады күнің күнім он бір он екіден бірақ бәрін жасап үлгересің иә мен ә, мысалы күнделікті ұйықтар кезде мен он бірден екіге дейін сторисімді түсіремін деп не істеймін ә, сторисімді түсірмей шықпаймын ешқашан сторисімді түсірмей шықпаймын түсіру керек болса одан кейін мынау жерге барамын мынау ыыы ә, жерлерге барғанымда еще сол сол уақыттарға сторисімді дайындап қоямын түсіретін одан кейін сол кездесулер болып ватқан кезде сторисімді сол уақытта салып отырамын төрттен жетіге дейін салмайтын сторис уақытысы болады кешке келіп салам бәрін өзім пландап қоямын и дәл сол сияқты ә, бүкіл мысалға менде қазір алты айға өзімніңпрям списогім бар там мынау айда не сатып алам, қай айда қандай машина алатынымды барлығын списокпен істеп қоямын и қай айда қанша там оқушыларым болады қай айда қандай жерден ақша табамын қай айда қай машинам сатылады қай айда не істелінеді барлығы списокпен мен жазған кезде барлығы орындалады дейді ә, ә, сенесің ба соған ол жазған кезде керісінше негізі үлкен заттарды көбінесе жазып қоюға тырысу керек мысалға ә, мен айтамын да мыы ә, мысалға мен ә, бір машина алуым керек та мысалғашы иә сен ол машинаны алуға әрекет жасайсың ғой иә и әрекет жасаған кезде сенің тағы да пландарың күн уже сен бір айға план істеу үшін иә бір айға сен ертеңгі күніңді ііі ә, жазғанмен бір айлық планың шықпайды да бір айға план жазатын болсаң сен ертеңгі күннің планы шығады яғни бір айға мысалы сентябрьге мен ма мынау машина алуым керекпін ол үшін не істеуім керекпін сосын жазасың там анау мынау не бар не жоқ қалай істеуге болады қандай проект істеуге болады бәрін жазып шығасың ғой сол кезде уже сенің күндік пландарың шыға бастайды күнделікті пландарың шыға бастайдыиә yeah, сол кезде байланыса бастайды ал сен жаңағыдай өзіңде yeah, үш yeah. айдан кейін қандай болатыныңды білмесең сен никакиә никак сен жаңағыдай лағып там жүре бересің ғой андай планың жоқ мә бірдемесе істеу керек еще сезесіз ба бірдемесе істемесең там бір планың болмаса өзің жаман сезіне бастайсың ғой қорқыныш пайда бола ма прям блин бірдемесе істеу керек еді деп өзің жей бастайсың ғой сол сезімді жек көремін да и прям прям біліп жүремін да өзімді е мое дархан сен қандай принциптерді ұстанасың ә принциптер сенде өте көп сияқты өте көп негізі андай үшеуін атап кетші қандай принциптерің бар үшеуін ба мен иә мен пайдасы жоқ адамдармен араласпаймын яғни ұпайдаш... пайдасы жоқ адам бар мен вообще араласпаймын сен үшін пайдасы жоқ адам қандай мен үшін пайдасы жоқ адам қандай адам мен үшін ә, ә, маған бір адамды біреу жамандап келетін болса иә мен сразу ол адаммен араласқым келмейді мысалы бір адам жаман десе мен үшін анау адам ол шынымен жаман болсын мен онымен араласпаймын өйткені мен де жаман адаммын ғой негізі негізі жамандықтарым бар ғой бір минустарым әйтеуір ол меннен ол, ол бір жамандық тауып алады и біреуге айтатынын түсінемін да и мен үшін ол ең керек емес ең далекий адам мысалға сөйтіп айтсам болады жамандайтын адам вообще араласпаймынкнші екінші ы ә, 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 маған дос ә, дос иә і ә, не маған ә, ақыл беру керек не маған ол көмектесу керек яғни ы ә, тағы не айт өзім қуанышта қайғыда қасымда болу керкқасымда қалайда қасымда болу керек иә не болмаса ол маған керек емес е егер мысалы андай дос мен ұстамаймын никак ұстамаймын әшейін барып болады ғой күнделікті әңгімелесіп жүре бересің мен уақытымды аданы. Мысал, менің уақытымды ондай адам мысалға менің ерғазы деген досым бар қаншама жыл бірге не істегеніз жан, жан досым жан досым иә мысалы маған ол ешқандай пайдасы әкелмейді деп ойлау мүмкінбіз да мысалға Үгі. бірақ мен онымен сөйлескен кезде иә сөйлескен кезде онымен мен ақылдаса аламын да брат қарашы осындай осындай болып ватыр дұрыс кеңес береді саған кеңес бермесе де е ә, брат ойлама оны деп айту мүмкін да иә и а, ал бір адамға звондайсың білмеймін енді білмеймін деп айтады да білмеймін өзің көрсе біреуге мысалы звондап көмек сұрағың келеді мысалға да Үгі. осындай болыватыр не істеп жіберсем болады бір көмегің бола ма или там анау мынау е э, білмеймін ен дейтін болса оны не істеймін күнделікті барып там плейстейшн ойна ананы ойна мынаны ойна үйтіп бүйтп сонда ұм, сол үшін оны ұстап неқыламын уақыт уақыт құрту ғой мысалы сен ол адаммен уақыт құрту мхм mm -hmm. саған ол не ақыл бермесе не бір полезные знания дейді ғой сондай бермесе не көмегін бермесе оны неқыласың ондай адамды дұрыс айтасың иә yeah, и менде сол үшін қазір айтамын менің жалғыз жалғыз жақын бір досым бар ерғазы қалғандарының бәрі достарым мысалға бір бірдемсе олардың барлығы біз андай бірқ әріптестерің әріптестерім иә негізі былайынан доспыз жақын доспыз бірақтан бүкіл ішіңді айтып айта алмайсың да жақын дос деп сол үшін айтуға болмайды оны дос деп айтады енді ше иә даже жолдас деп те айтып жатады ғой типа жолдас дос деген ол өмір бақи кішкентай кезіңнен кележатқан досың жолдас деген жолда қосылған достар и олар жолдас анау прям жақын досың да оған сен барлық сырыңды дүниеңді әйеліңмен ұрысып қалсаң біреу бірдемсе істеп қойса деп қазір келе жатқан кезде мысалға сөйлесіп келжаттым мысалға ше маған мысалға айтады да мал сенің сұрайды дейді де не қызық айтасың прям <laughs> сөйтіп айтады иә мысалы сондай дос звондайды да әшейін бір екі рет боқтайды да е давай дейді мысалға ерғазы көрдіңіз ба сұрайтын нәрселер көп көп айтпаңыз и о, ол достың мысалға ол бірақ қандай кезде мысалға білесіз ба қандай кезде сіз маған көмектеседі мысалы ерғазы деген бала досымның иә ма маған екі жүз мың теңге бір күн мә екі жүз теңге керек болып қалды да мағанше иә іі кредит алып бере салды маған өзінің атынан алды кредит алып бере салды пофиг оған көмектесті саған иә yeah, бір оның өзінде ақша жоқ кредит алып беріп тұр сіз о қандай адам болу керек ойлаңызшы өмірде адам кредит алмайды да сен саған керек болып тұр да саған кредит алып береді да жібере салады и менен сұрамайды өмірде сұрамайды өзі әйтеуір бір андай болады ғой айына там алты ай қалса қанша қырық мың теңгеден істеп беріп жүр саған кредит алып беріп өзі төлеп жүр да саған айтпайды да оны и мен оған сосын барып жібердім да қандай дос болу керек саған ондай адам болу үшін сен даже елу мың теңге қырық мың он мың теңге біреуден сұрасаң қазір жоқ деп тұрады конкретно айтқан кезде иә yeah, yeah. бірақ анаған пофиг та өйткені ол біледі да ыыы там екен иә дүние ол менің құнымды білетті менің қандай адам екенімді білетті, өл білетті, өл білетті, өл білетті, өл білетті и дос деген соны ғана сондай құныңды ғана білетін болса саған дос болады, ал сені андай пайдаланып жүретін адам болатын болса енді мен сөйлесіп жүре бер бірақтан сені досың деп айта алмайсың жақсы сөздер айтылып жатыр негізінде иә ә, мінезіңнің ауыр екенін жиі айтасың қалай басқарасың эмоцияларыңды мен тез ашуланасың ба иә со, мен соған мен ә, жаңағыдай біздің командада арсылан мен сағи деген бала мені психологқа жазды соған деп мен өте ыыы ә, мен андай адам бар ғой ыы ә, болады ғой бір кісі мысалға да бір затты дұрыс істемей тұрса ше әшейін и э, мә ананы андай істеп тастасам мейлі ғой деп андай жынданып қаласың ғой бір логика келмейтін нәрсе істеп тұрады ғой сол кезде жынданамын мен короче көп нәрсеге жынданып кетемін ана эмоционалдысың ба сонда ашуланасың иә көп сондай и короче маған сөйтіп былай былай ойланып қарадым ол негізі мен психологический негізі дұрыс емес адам екенмін психологқа барып дұрыстау керек екен ол өте өйткені мен андай мелось заттарға жынданамын ә, болады ғой магазинде тұрам, біреу жай қимылдап жатса бар ғой жай қимылдап жатса мен уже тұрам тұрамын бар ғой біреу жай істеп жатсашы мхм ашуланып кетемін ә депші вот сондай заттарға и ол бұрыннан келіп қалған андай сол стресстерден баяғыдан сондайсың жоқ сол осы ә, жаңа айттық қой көп жұмыс істеп кетіп ватқан кезде мен ә, үйленбей тұрып та бір бес алты жаңағы дархан фуд дархан кофе дархан стайл деп көп нәрсе ашып тастағанбыз сол жерден 13 миллионға қадалғанбыз сол кезде стресстер көп болды иә көп нәрселер и осы үйленгеннен кейін бір жылдың ішінде көп жұмыс істедім сол кезде мен көп стрессте қалып қалдым да одан кейін бір жыл демалдым ойлаңызшы бір жыл демалдым ақша өзі келіп жатты мен дым істемеймін дедім гифтер дым істемеймін өзімен өзі бола береді дедім өзімен өзі жүре берді сол демалып жүрдім бірақ сол кішкене нормальный болдым бірақ сонда да қазір өте қатты андай керек емес заттарға ашуланамын и -өз сосын өзім соны еще түсінемін ғой не үшін жындандым қуанба деп мхм дариға кейбір кезде е ә, қойшы түш андай мысалы сөйлесіп отырамын да бірдемсен историяны төлтіріп отырамын да дари қасыма келіп сөйлеп тұрады ғой бірдемесін көрсетіп кеше мысалы сондай болды бір зат сатып алған екен да енді андай пижама сатып алған гучидің да бірақ гучиден алмаған да гучиден алдым алты жүз деп тұр да и мен ііі ә, неде сөйлесіп жатырмын жаңағыдай жауап беріп жатырмын оқушылармен сөйлесіп ананы шешіп жатырмын да и короче қасымда тұрған сайын андай нервін ұстап жатыр да и содан кейін мен өзімді палымда, басып қалдым ә, да сол кезде ше басып ей қойшы ей тоқтай тұршы деп айтқым келді да и басып қалдым сосын бүйтіп оттым да одан қой, кейін қойып бәрі нормальны болғаннан кейін ойлап отырмын да дари маған ренжіп қалған жоқ па екен көңіл бөлмей не үшін жындандым мен қуанмын ба а дей салсам д да, жауап бермесең де пофиг қой андай негізде не жынданатын зат емес қой и соны короче Шаған психологқа иә бар барып кәдімгідей сөйткім келіп жүр мен барып не үшін жынданамын деп сұраймын психология не деп аталады ол деп енді бұның барлығы қайтады иә қайтсыншы деп уақытша Қайтс? короче вспульчивый ма дұрыс емес адам короче болашақта шетелге көшу ойда бар ма иә қайда көшер едің мен ба канадаға көшемін мәссаған и ерекше жауап неге канада канада енді ашық қала ғой ең ең безопасный мысалы кейбір қалалар көп зерттеу керек оны зерттесеңіз өзіңіз түсінесіз канадаға ө өншең жаңағы бизнеспен жасауға өте жақсы қала яғни бизнеске байланысты иә менде четкий пландар бар 10 жылға 35 бес жасыма дейін лондонда мен оқимын құдай қаласа сол жақтан финансывы 30 жасымда құдай қаласа оқып сол жақта финансовый нені оқып шыққаннан кейін экономист финансисті одан кейін үлкен сол сол жақтан мен короче үлкен дәрежедегі бизнесмен болғым келеді прямо андай америкада істеп жатады ғойбаінжүр ақша ә... үшін емес ақша мен ақшаны бар ғой уже ақша демей қалдым шынымды айтайын ба уже мә ақшаң құны кетіп қалды мен үшін қызықтырмайды сені иә мен бүйтіп ойлап жатамын да қарашы мен қазір там үйім бар машинам бар ғой и ұнайтын прям тамағым бар любой кезде шетелге дәл қазір дәл қазірда қазір, ал шетелге кеттік десем шығып кете аламын и мысалы мен соны таптым ғой енді менде миллиард доллар болса дәл осы дарханмын ғой сонда деймін да типа аз болса да көп болса да ақшам да дәл сол боласың ғой мысалға дәл сол Үху. бізге адамға тамақтан басқа негізі үймен жаңағыдай бүйтіп жүріп тұрудан басқа не керек деген сөйтіп өзіме сұрақ қойдым да сонда қарасаң миллионер мен миллиардердің бар ғой иә аты ғана екен ғой миллионер де да, миллиардер де да. бай адам екеуі де ше екеуі де бүкіл возможності бүкіл миллионер да, миллиардер да, бір де миллиардер де бірдей де болады екен көп тапсаң да аз тапсаң да соны мен смысл дедім да, жаңағыдай ше, андай бай болып кетудің ше смысл не қазіргінің өзі шүкір екен ғой дедім да ал ә, істесең тірлікті бар ғой ол не үшін уақыт үшін істеу керек та да? яғни мен өзімнің андай четкий мен андай қылып көремін жаңағыдай мақсат Үлке мақсаты үлкен мақсаты жоқ адам мен үшін ол өмірге құр келген сияқты да яғни сен өлген кезде иә өлген кезде сен тағдырың сенің қалай айтсам екен қазір короче бұл өмір короче процесс қой өлім ол не нәтиже тағдырың сенің осы процесте болған тағдырың сенің нәтижең ғой яғни бүкіл өмірде сен жинап жинап келесің да соңында бір нәрсе қалдырасың ғой сол нәтиже и сол сол ақша емес екенін түсіндім да яғни сен қанша ақшамен қалатын болсаң да ыыы ә, оны сен ешкімге айтпайды екен мынау мә мынау мынанша ақшамен қалды деп мынау нан істеп кетті деп айтады ғой и короче мен күшті нәрсе шығарғым келіп тұр әйтеуір білмеймін не шығаратынымды әлі де бірақтан соны сол кезде ә, табу бағдарламасын көріп отырып мә міне мен, мен айттым ғой деп и yeah. отыратын дәрежеге жетші құдай қаласа енді соңғы сұрақ қандай адамдар сені шабыттандырады ә, мені ма мені андай адамдар шабыттандырады прям жақсы көремн андай адамдарды ешқашан андай болады ғой ә, қалай айтсам екен бір дүние жасайды да иә мен өзім айтқан, айтқан сияқтышы бір дүние жасайды ғой иә и соны до да конца істейтін адамдар прям до конца болады ғой мә көп адамдар мысалға келтіруге болады мен оны короче қазір айта алмаймын мен оны не білмеймін әйтеуір миым жетпей тұр ма мақсаты бар өзінің дегеніне жететін адамдар иә иә былай айтқан кезде енді барлығы соны бірақтан оны іспен көрсетіп жүрген спин, yeah. Бірақ ойланшы, адамдар да іспен иә прям күнде ойлаңызшы андай адамдар көп менің көп достарым бар ғой вообще жатпайтын достарым бар мен в шоке боламын қалай аналар істей береді жұмыс істеймін да шаршамай шаршамайды вообще шаршамайды шаршамайд. азаңғы тоғызда бір кездесуде тудырады кешкі тоғызда да кездесуде жүреді әйтеуір бірдемсе істеп жүреді да бірақтан андай құр нәрсе істеп жүрмейді да прям пайдалы зат тоқтаңыз мен саған тамақ беріп отырған жоқпын білмеймін ол бүйтіп сөйлеп жатқанда сол короче кешіріңіздер мені кішкене білмеймін тамақ ішпей кеіп едім соның өзінде сондай болып отыр тойып отрсың ғой бүгінгі эфирге иә шүкір әйтеуір сол короче маған сол ниә жатпайтын адамдар ұнайды сені шабыттандырады иә шабыттандыратын адамдар демекші мх бізде қазір айдар басталады бұл біздің табодармыздың ең сүйікті жер деп айтсақ болады ә, сен Blackpink деген корей тобының жанкүйері екеніңді білеміз саған осы топқа байланысты сұрақтар қоямыз ә, ә, т қазір білмейді екенмін айтып көрейік ал көрейік көрейік иә black pinkтің ең алғашқы әні қалай аталады оны ондайларын білмеймін енді ол мен блэк пинкті просто клиптерін барлығын көріп шыққан бүкіл концерттерін көріп шыққанмын бірақтан ал қандай ән саған ұнайды маған Тү-тү-ру-ру-ту деген бар ғой жарайды соны бірінші әндеп айтып салайықшы сенің жауабың принято дженнидің шын аты кім дженнидің шын атын білмеймін мен айтып тұрмын ғой ондай заттарды дженни аты дженни шығар джису қай брендтің амбассадоры оны білетін шығарсың білмеймін шынымен ондайды қарап жүрген жоқпын диордікі соны білмейсің ба розе қай мемлекеттен кореяға көшіп келді тайланд жоқ білмеймін Австралия. Да. а кім ғой лиса ғой тайландтан көшіп келді. иә лиса қазір сұрақ болады дженнидің инстаграмда оқырмандар саны қанша дженниде ма мен соңғы рет көргенде олар 20 ма или жетпіс ба? 24 миллион ба или жетпіс екі ма 67. а болған иә а біреуінде просто біреулерінде 20 миллионда миллион да именно джениде көп подписчигі лиса қанша тілде сөйлей алады қалай ойлайсың ағылшынша корейше тайландша ә, соңғы біреусі қытайша деп жо жоқ жоқ наруто а японеский yeah. японша японекий жапон дұрыс қай агентствоның қол астында жұмыс істейді блэйк пинк кімдер ғой барлығы бірге білесің оны сен аттарын ұмытып оны бәрі білетін шығар енді блинк YG Entertainment бәрін сол емес па ол жақта бүкіл кореяда бүкіл ең иә үлкен интертементиә бlэk пинктің фанаттарын қалай атайды білесің бұны бla pinkтің фанаттарын қалай атайды олар фанаттарын атай ма не әрине қалай атайды блинк блин деп атаймын ба а саған қай әні қатты ұнайды жаңағы пум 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 деген ба жоқ маған неізі билермен ұнайды маған негізі лисаның солосы ұнайды негізі айтқандашы анау концертін көріп беріңіз лиза ой лиза деппін ғой дженни соло бар ғой дженни корое соламен бір концертінде короче өзі шығады жалғыз өзі айтады и одан кейінгі өлеңі бар ғой бірге шығатын негізі олар андай адамдар ғой блэк шоу жасайтын ше негізі олар өлеңмен ұұнамайды шоумен ұтады ғой иә сол үшін өлеңі ұнамайды маған олардың олардың шоулары ұнайды билері ұнайды жарайды соңғы сұрақ сүйікті мемберің кім қайсысы мен дженниді дженни ғой негізі дженни ма дженни жақсыкөіғой иә мінекей біздің айдарымыз өз мәресіне жетті біздің көрермендеріміз де жаңа бізбен бірге жауап берген шығар бүкіл жауаптарды білетін көрермендер өте көп деп ойлаймын қанша сағат отырдық қазір айт сен айтшы төрт сағат төрт сағат мынау үш сағат үш сағат жоқ мен бір жарымда бестен он екіде бастадық қой үша екіде а мен yeah. бір мінекей қанша уақыт отырдық саған сол сезілді ма ә, маған сезілген жоқ бірақтан мен ә, өзім бірінші рет мынандай интервью беріп тұрмын мен вообще жаңағы сұрақтарға жауап мен негізі ііайтпай ә, айтпайын дейтін прям өзім айтпау керек бұндай заттардан аулақ жүремін деген заттарды айтып тастадым сізге ше бірақ өз, бірақ шынымен бүйтіп ойлап отырмын қазір ше айтылу керек заттар ғой не үшін жасырамыз оны иә yeah халықтың мен қонақтарды маған рахмет. өте қатты ұнады өте шынайы сұхбат болды ә, және де құнды терең рухани заттарды бүгін қозғаған сияқтымыз табу бағдарламасында енді барынша ойымды жеткіздім деп ойлаймын бізге ұнады рахмет сізгеізді көмендері ыап жатқан шығар ал құрметті көрермендер бұл екінші маусымның соңғы шығарылымы біз сіздермен қортаспаймыз, алда әлі талай қызықты сұхбаттар болады алдағы маусымда кімді көргілеріңіз келеді міндетті түрде комментарийде жазыңыздар анара күшті қыз деген комментарийді қалдырды ұмытпаңыздар келесі кезескенше, қош сау болыңыздар мен сіздерді жақсы көремін күштісіз анара рахмет көп болды ма бітті ма иә yeah. и по традиции у нас обнимашки тоқтаңыз Патр... мен түсіріп аламын мен түсіріп барып мен блогерімн ғойшы <laughs> давай түсіріп обнимашки жасаймыз yeah. ба сен телефонды құшатауым керек па монда жоқ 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 бүйтеміз бір екі үш анара ханым шын жүректен сізге рахмет мә үш сағат мені толықтай аша білді да и неше түрлі темаларды қозғадық достар сіздер шок боласыздар көп көп рахмет дарханды басқа қырынан міндетті түрде көе олайан көрмі иә еще кстати ыыы дарханның чехолының артында даридың суреті тұри анара ханым соңғы кездері мен ой түйдім қазақстандағы ең лучший сіз мынау сұхбат алушы сияқтысыз любой адаммен ол не үшін айтайын ба любой адаммен сіз мысалға Доста көрдіңіз басқа <Yeah. гас> да біреулер бір стильде отырып сұхбат алады ғой сіз любой адаммен соның стилінде қуалсаңыз қуасыз ананы болса сен анаунхмне очень приятно рахмет